Қайырлы таң, қайырлы таң, құрметті көрермен, хабарнасының көрермендерім. Хабарнасының телеферінде таңғы хабар бағдарламасы басталды. Әртесім Айнұр Бабаева, және мен Асхат Асқарлы, сіздерден көңіл-күйлеріңізді 100% көтеруге біз дайымыз. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Жер бетіне шығыласын шашып, алтын таң арайланды, демек таңғы хабар басталды. Вау! Күшті. Ал құрметті көрермен, алдағы 3 сағатта бізбен бірге болыңыздар, себебі бізбен уақыттың көңілді өтетін есіңізден шығармаңыз. Әуезді әндер, сүбелі сұхбат, қызықты әңгімелердің барлығын бір қызықты тақырып болады бүгін. Соның барлығын бірге талқылайық, қоңырау шалыңыздар, байланысқа шығыңыздар. Хабарнасының телеэфирінде ғана емес, әлеуметтік желіде Instagram парақшамыз таңғы төменгі сызықша хабар Instagram парақшасында тікелей эфирде отырамыз. Кіріңіздер, жазылыңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Жігіттер, әннен бастайықшы бір бүгін. Күнде әннен бастаймыз ғой бір. Әттең тоның келтесі. Тура бір тойға келгенде болдық қой. Ой. Yeah. Ал, Айнұр, кетші. Әсе, екі костюмінен бір костюм тігіп алғансың, міне ағыз. Yeah. Әдемі екен киіміңіз. Сондай өзіңізге жарасып тұр. Рахмет. Қойғандай болды. Жасартып тұр десейші. Иә, жасартып тұр. Жоқ, сен енді жас көрінесің ғой, өз жасыңа қарағанда. Қалайсың, Айнұр? Рахмет, Асхат. Нендей жаңалығыңыз бар? Жаңалық жоқ. Барлығы? Өзімде. Жаңалық жоқ, тыныш. Сол бүгін мінекей таңғы хабар бағдарламасына өзіміздің кезегіміз бүгін. Кәдімгідей бір тойға келіп қалғандай болдық деймін да, Алмаздың әні бүгін ерекше болды. Иә. Бір келін түсіп жатқандай, беташар болып жатқандай әсерде қалдым. Иә, беташар болып жатқандай, енең келіп бетіңді ашып жатқан, ана есіңе түсті ме баяғы кез? Иә, көзіме жас алдым. Иә, есіңе түсті. Бір тамшы жас келді. Қалай, үй іші бәрі жақсы ма? Шүкір, бәрі жақсы. Балалар өсіп жатыр ма, жақсы ма? Енеңіз қалай? Енем шүкір, аман есен. Неге бірден анда енем жақсы деп айтпадың? Енем деп бастадың ғой мен. Енді орны бөлек қой ол кісінің. Уай ба! Біз ачқа жүресіңдер сіздер. Сонымен бір қызықты тақырып алайық та. Не тақырып бар? Ене мен келін тақырыбынан асқан қызық тақырып жоқ шығар бұл жалғанда. Жалған фит дүниеда десей. Иә. Бай секші, қазір енді көбінесе келіндер бір енесіне көңіл толмай жатады, енесін жамандайды мысалға. Осы бір әңгіме қыздардың арасына, енді тұрмысқа шыққан қыздардың арасына келіп бастаң болды, екі сөзінің бірінде енесін жамандау отырады. Неге деймін да, мысалға ол ертең өзі сондай бір ене болмай ма, ертең ұлды болып бір ұл болса, ол ұлы үйленеді, отбасын құрады. Келіндер бас қосқан жерде енелерін жамандау. Міндетті түрде, міндетті түрде. Енелер, үлкен апалар, тәтелер жиналып отырғанда келіндерін жамандап отырады. Бір-бірін жамандайды да жүреді, неге бастарын пісбейді осы? Жоқ, біздік піседі, Құдайға шүкір. Жақсы ма, бір-бірін жамандамайсыңдар. Ол енді адамға байланысты шығар. Бір енеңе бір еш бір ренжімегесің, бір кейде бір ренжіп қалған кездер болды ма? Бір туу депше. Болды әрине. Басында енді екі бөлек отбасы, әрбір отбасының тәртібі бөлек, жаңадай кішкене түсініспеушіліктер болды басында. Онда пластик, енеңе не істесең алдыңа сол келер деп алайықта тақырыпты. Қалай? Ене тақырыбын біз алдында негізі талқыладық қой. Иә. Бүгін енем жаман демеңіз деген тақырып болды. Бүгін енді енеңе не істесең алдыңа сол келер. Енеңе не істесең алдыңа сол келер. Соны ұмытпайық. Сіз де ертең ене боласыз. Сіздің де ертең ұлыңыз үйленіп, сіз де келін сүресіз. Сол кезде қандай ене боласыз? Енеңізге не істесеңіз алдыңа сол келеді. Сондықтан ене туралы, ене мен келін туралы тақырып алайық. Енеңе не істесең алдыңа сол келер. Қазір тақырыпты бекітіп қоямыз. Құрметті көрермен, тақырыбымыз осында, енеңе не істесең алдыңа сол келер деп осында керемет тақырып қозғап отырмыз. Енді бүгін бір енелерді бір жаман, енді бір-бірін жамандамайды ғой, енді ашық түрде. Асхат, біз не үшін бұны талқылап жатырмыз? Ал бұрындары бір рет талқылағанбыз. Себебі біздің мақсатымыз осындай арадағы татуластыру ғой, татуластыру ғой. Иә, азайту. Себебі ол ешқашанда қазақ халқында ондай болмаған. Ене мен келін арасындағы кикілжіңдер, даулар ешқашан болмаған. Бірақ кейінгі кезде енді заманға сай, заманауи болып енді өзгеріп бара жатырмыз ғой барлығымыз. Сол қателікті түзету біздің мақсатымыз. Яғни барынша ене мен келін арасындағы жақсы сондай керемет қарым-қатынасты
насихаттау, иә? Иә, әрине. Ене мен келінің арасындағы достықты одан ары нығайту жөнінде тұрғысында осындай керемет тақырып алып отырмыз. Сондықтан енді бір жаңа жыл келе жатыр ғой. Енеңізге, болмаса үлкен апаларымыз, келініңізге бір сондай бір сыйлық алып, өзі сыйлық адамның арасындағы жақындастырады дейді, бір-бірін достықты нығайта түседі дейді. Сондықтан бір жаңа жылда бір енеңізге, келіндеріңізге бір сыйлық алыңыздар, бір-біріңізді қуантқаннан артық ештеңе жоқ қой негізі. Ең басты тату болыңыздар. Сонымен енеңе не істесең алдыңа сол келер. Бір ене туралы бір бейнебаян көргің келе ма? Мен сен үшін қазір соны. Иә, бола ма? Ал енелер туралы бір керемет бейнебаян тамашалайық, одан кейін әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Қыз аттаған келінге ақ босаға, ақ босаға мерейлі, бақ босаға қасиетті халқымның дәстүріне куә боп ғасырлар жатты сара. Атам қазақ қызым келіннен, ұлым елімнен ғибрат алып өседі деп көрегендікпен айтқан. Алайда бүгінде Асхат, ене мен келін тақырыбы мәңгілік бір мәселеге айналып бар жатқан. Шешілмейтін мәселе, шешілмейтін бір түйін сияқты, бір ұлғи ұрсат та жатады. Мысалға қарап отырсаң, әп әдемі боп, алғашқы ұлы үйленген кезде келінді кәдімгідей, сені келін демеймін, өз қызымдай көрем, деп қан жақсы жылы қабақпен қарсы алатағаны, одан кейін араға бір 3-4 ай салғаннан кейін, жарты жыл салғаннан кейін бір енемен келінің арасындағы бір бітпейтін дау пайда болатын сияқты ма? Көбісінің сол енді білмеймін, не үшін бір-бірімен дұрыс болмайды, мен түсінбеймін, Майдар. Енді бұл тұрғыда енді сенің тәжірибең молырақ қой негізі. Сол себепті үйдегі татусыздар. Шүкір. Енді мен саған сұрақ қойыш. Енеңізге көптеп сыйлық жасайсыз ба? Сыйлық, я жасауға тұрсам, негізі себебін мүмкін біздің көрерменіміз білетін шығар. Алғашқы болып хабарласан көрерменіміз бар. Қоңырау қабылдай, қайырлы таң, сіз хабардасыз. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Құсайын аға, ассалауму алейкум. Ассалауму алейкум. Қайырлы таң, амансыз ба аға? Құдайға шүкір, аман есен жүріп атырмыз. Мына тақырып бойынша. Нау, арайлап атқан таңдарын құтты болсын. Рахмет ағасы. Береке әкелсін. Мына бүгінгі сауалнамаларыңа қарап отырмын. Осындай әңгіме болды. Бізде жас болдық кезінде, бізде талқан тидік дегендей. Мен үйленген кезде, жаңа деген, еніммен бірге әйел алдым. Сосын енімді бірге алдым. Ооо, қызық екен. Аха. Бұл қолай екен? Менімен бірге өмір сүрді. Аха, қанша жылдай? Біреудің жалғыз қызы, жалғыз қызы. Иә. Сосын шешесін қайда тастайды, шешесін қайда тастамайды. Сонымен бірге еріп жүрді. Соны жаңа деген мәселе бүгінгі не ғой? Енемен жаңа келінің несі қарым қатынасы. А бұл енемен күйеу баланың қарым қатынасы. Иә, түсініп отырмыз, түсініп отырмыз. Сол енді қалай болды? 20-30 жылға дейін өкінген жоқсыз ба? Сонда енеміз әр уақытта менің сөзімді сөйлейтін. Әрине, енді сіздің үйде тұрып жатқан. Сіздің үйде тұрғасын, сіздің сөзіңіз сөйлейді ғой. Иә, сол енді менің балаларымды өсірді. Иә. Соны айтайын деген. Ең сосын бізде үлкен болдық, бізде баламызды өсірдік, келін түсірдік. Аха. Сонда... Айтай беріңіз, тыңдап отырмыз аға. Келін демеймін, қызым деймін дедік қой. Иә. Тойдың үстінде. Бәрі келді. Содан сосын келінімізді үйге түсірдік, не қылдық. Бірақ несі... Енесі өте жайлы адам болды. Енді мен келіншегім болды, енді өзі ене болып атыр. Сонда деген, мұна қазіргі келіндер өте қиындау. Қиындау. Бүкіл жағдай жасалған. Бүкіл жағдай. Жағдай бәрлігі жасалған. 2-3-4 табақ жуатына отын жақпайды, неғыл майды, таңертең тұрып шай қоймайды, атасы тұрып шай қойып береді. Мен саған 5 кел тұрам. Яғни сіз тұрып шай қойып бересіз, екі бала бақытты болсын деп. Соның өзі, соның өзі. Ұнамады.
Содан бөлек шығарып жібердік. Бөлек шығарып жібердік. Бірақ та, ол, сосын, өзім екі қызым бар. Өзімнің екі қызым бар еші. Екі қызым тоғыз бір жеге барып келін болып түсті. Сонда, былай қарайым. Анауда келген қыз біреудің қызы. Сосын, мана ене мен екеуінің арасындағы, олар еш уақытта бір-бірімен ана қызға ұрысып, жекіп болмайды. Ана келін дейді, ененің күлінен жағылған дейді, жағылады дейді. Сондықтан да, ана енеге қарап, жаңа деген, келін де сондай бой жүреу керек. Сол айтайын деген. Сойын аға? Аға? Естіп атырым, естіп атырым. Қазір ұлыңыз бен келініңіз бөлек бірге тұрады ғой? Бөлек тұрады, бөлек тұрады, бөлек тұрады. Аха, түсінікті. Рахмет, Құлайын аға, ойыңызды, пікіріңізді білдіргеніңізге. Күніңіз сәтті өтсін, аман болыңыз. Бірақ ағамыздың жалғыз келіні, е? Е, жалғыз келіні. Өз айтты ғой, менің түсінгенім бойынша, естігенім бойынша, Құсайын ағамыз, өзім тұрып таңертең шай қойып шай беретінмін дейді. Е, барлық жағдай жасалған деп, соның өзін көп көрді, аз көрді деп. Е, сен сөйле, е, мен сөйлейм. Енді... Төп тұры үйдегі отағасы сияқты. Жоқ, андай, негізі ағамыздың айтып отырған сөзің жаны бар, негізі Айнұр, сол жаңадан сүйген келінде өзіміз бір еркелетіп алмаймыз ба бірден. Жандай, талай отбасын білем. Кәдімгідей жағы келіннің асты үстіне түсіп, ойбай, отыр, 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 өзім істейм деп, барлығын асты үстіне түскеннен кейін, ол жандай кеудесін керіп, жандай өзгеріп кетпейін ма дегенім бұ. Со кегеннен бастап, со темірдей тәртіпке үйретіп, таңертең ұйықтап жатса, ұйқысынан міндет түрде оятып, солай істегенде дұрыс шығар. Кез келген қызметке орналасқанда бір стажировка дейді, былайынша айтқанда өтеді ғой, сондай келінге де сондай керек шығар мүмкін. Алғашқы бір мақыл бір жылды темірдей тәртіпті қалыптастырып, үйретіп, одан кейін барып мүмкін еркелетуге болатын шығар. Қадірін білетін болады, иә? Біздің Алмапай қабырласып берген, Алмапайдан сұрап көрек. Алмапай, қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Қайырлы таң, сәлеметсіздер ме? Алмапай, Алмапай, қалайсыз? Сәлеметсіңіз бе, балғарым, қыздарым, аман есен өрлі батырсыңыз. Өте күшті тақырып қойылған, керемет тақырып. Алмапай. Өте тақырыпты осы жастар естіу керек. Алмапай. Өте күшті тақырып. Енді мен айтайын деген, ол бірден біреудің баласы бір үйге сіңісіп кете алмайды. Мен өте қатты ерке қыз болдым. Соның үшін күйеуім білін 5 жыл жүріп тұрмыс құрдық. Сонда әкем айтқан, менің қызым қатты тентек. Қайдан білен қайтып келетін шығар үйіме, үйімде 5 келін бар деп. Сонда сол айтайын деген, біреудің кісінің үйіне барып, өте қиын оңшу. Ешкімде де жамандап бәріне топырақ шашуға болмайды. Но ішінде болады келінді. Келінді оңыштырмайтын да болады, оңыштыратын да болады. Сонда мен үйге ұрсып барғанда, ой жаудың қатындары шың үйден, еңізге жоқ болыңды. Үйімізді 2-3 күн өткеннен кейін әжеміз қуы жіберетін еді біздерді, күйімнің үйіне қарай. Сонда мен мамам айтатын еді, маған сұрақ қоясын еді мамам. Сен не ұрсып келдің ба? Деп, ұрсып келдім. Сонда мұна артыңдағы пристип не дейтін еді? Сонда еркежан бар, қазір бекешім, Ақтауда тұрады. Қайным бар, Айбар, тоже Ақтауда тұрады. Соларды ертіп үйге ұрсып баратын едім, не? Мамаға өкпелем, қайненем еді. Но түсініспеушілік болады, обязательно болады түсініспеушілік. Со кезінде өкпелеп барғанда, жүрін кеттік деп, үйіме алып кететін едім. Үйге барғаннан кейін папам машинға салатта, үйге әкеліп тастайтын едім. Болады, обязательно 5 жыл, 10 жыл өте біреудің үйіне сіңісі өте қиын. Қайнененің топырағы, келінің топырағы, қайненің топырағынан жаратылған дейді. Оған құлақ қоям мен. Қараңыз енді, қазіргі жастарды балапаным деп, алдап соларды актриса болу керек қайнене дегеніне. Сол келінің жағдайын жасап, солардың тіліне түсініп, бақытты болып бір, 2-3 балалы болып кетті, ол үйге сіңісіп кетеді мама-мамалап. Соның үшін еш уақытта қайнене білен келінің арасына түрдің қажеті жоқ. Енді өш жерде бір анекдот сияқты бірден кені айтып кетейін мен. Әрине. Мен анамның 5 келіні болған, ең үлкен келіні орыс болған.
сөйтіп біздің адайларды ташауызда шай құйдырады келінге. Сөйтсе жеңгем айтқан ғой ағама, что поделать теперь мне деген. Ағам айтқан, бәрі обувтарды кремдеп шығасың деген. Черный крем білен. Сөйтсе крем деген папам шыққан ғой, ата, на одну туфли не хватило крем деген ғой. Мази с маслом деген ғой. Папамда. Аяқ киімін. Қазір ол жеңгем Томскіде тұрады. Немерелері бар. Сосын жағы ертеңсі жұмысқа барған. Әй, сәкес, мынау сеніңе мені ана үйіңде құрдасым. Мына туфлиімді майлатты күштеп. Брюктің бәріңге кейінші май болып қалды деген ғой. Сондай қызықтар болған. Бес жыл сақтады, Аллаға шүкір. Шүкір етем, анама рахмет айтам. Үш опекунство болды қолымызда. Сегіз бала болып туылдық қой үйде. Тамаша алмапай. Сонда семья болып өстік. То балдарды үйлендіріп, жетім балдарды әкем деген өлгенше соларға қызмет етті. Бәрекелді. Сонда бес келінді күшті тәрбиеледі. Жеті жыл орыс қатын қызмет етті үйде. Рахмет, Алмапай. Күніңіз сәтті өтсін. Ойыңызды, пікіріңізді, осындай керемет әзілдеріңізді бізге айтып бергеніңізге көп рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Айнұр, мына әңгіме негізі қызайын деп тұр. Бүгінше қоңыраудан қоңырау болайын деп тұр. Құрметті көрермен, сіз де хабарласып, келініңізді, енеңізді немесе жақсы жамандаңыз, болмаса жақсылығын асырып айтыңыз. Енді тікелей эфирде ешкім енесін жамандап отырмайтын шығар, келін жамандамайтын шығар. Сондықтан қоңырау шалсаңыздар болады. Байланыс нөмеріміз 8727 376 0008. Дәл қазір бір бейнебаян тамашалай, одан кейін әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, ассалаумағалейкум. Хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Әріптесім Айнұр және мен Асхат. Айнұр, енді ене мен келін туралы тақырып қозғап жатырмыз. Бір әлеуметтік желіден ол видеоны көрдің бе, көрмедің бе, білмеймін. Бір жаңадан түскен келінің беташар рәсімінде келген қонақтар, енді жігіттің достары болса керек көбісі, беташарға енді ортаға табақ қояды ғой, сол табаққа 55 миллион түсіпті. Сенесің бе? Мәссаған. 55 миллион. Видео болғанда санап отырды ма видеода? Жоқ, видеода санаған жоқ. Енді мүмкін сондай бір ақпарат шыққан шығар. Мүмкін жалған ақпарат шығар. Енді жалған дейтін болсақ. Қазір инстаграмдағы кез келген нәрсе есене беруге болмайды. Жоқ, оны жалған дейтін болсақ, шынымен мен ана видеоны көрсеңіз, ортаға шыққан жігіттердің әрқайсысы шыны керек 900 мыңнан миллионнан тастап отыр. Санап тұр жағы бет ашқан жігіт. Ол бет ашқан жігітті мен танимын өз басым. Ол да жаңағыдай әлеуметтік желісіне бөліскен болар, содан кейін тараған шығар мүмкін. Мен өзім көрдім жағы жігітті, танимын ғой бет ашқан жігітті. 55 миллион. Бет ашқан жігіт. Ақшаның барлығын сол алады емес пе? Жоқ, ортаға түскен табақты қазір бет ашқан жігіт алмайды ғой. Енді қалай? Той иесі алады. Қойш? Бұрын табаққа келісетін еді ғой. Бұрындары қалай? Иә, бұрында табаққа келісетін, ортаға түскен ақшаны бет ашқан жігіт алады деп солай келісетін. Қазір заман өзгерді, заман талабына сай енді ортаға түскен, бет ашардан түскен, табаққа түскен ақшаны той иесі алады. Ал жа бет ашатын жігіт ол бір белгілі бір ақшаға келісіп барады. Ол бет ашқан жігіттің 55 миллионның барлығын алса қалай болады? Сол ғой айтып жатқан. Мен өткенде бір тойда көрдім. Ол тойда өзім де болдым. Сол кезде 2,5 миллиондай түсті. Бір екі жігіт, екі досы. Енді бай екен да ана екеуі. Сонымен екеуі кезекпен кезек бір-бірімен жарысты ма білмеймін, бақталасты ма бір-бірімен. Ананы шақырады, ол келіп жаңа бандай 200 мың салады, анау ол 300 мың салады. Сөйтіп екеуі миллион-миллионнан салды. Екеуінен бөлек 500 мың теңге түсіп, 2,5 миллион теңге мен соған қатты таңғалған. Мәссаған, мынау не деген достар, мынау осындай да болады екен ғой деп. Сөйтіп таңғалғанымша сол артынша әлеуметтік желіге 55 миллион беташарға табаққа түсті деген осындай ақпарат тарады. Не деген сұмдық. Не деген сұмдық. Енді бұны Айнұр негізі қалай бұл мақтаншақтық па бір жағынан, мүмкін енді ондай нәрсені бір халыққа көрсетуге де болмайтын шығар деп ойлаймын негізіше. Менің ойымша сол баяғы қазақи понт. Иә, қазақи понт тақырып тасырып жүрсің бе? Иә. Иә, қазақи понтқа жататын шығар бәлкім. Енді сол көрген нәрсе мен сенімен бөлісіп отқанмын ғой. Негізі адам көтерілген сайын қарапайым болу керек менің ойымша.
Біз неге сондаймыз, мақтанып кетеміз, сәл бір жетістік болса, қайша еден шыққанымызды ұмыт кетеміз жаңадай. Қарапайым адам болғанымызды барлығын ұмыт кетеміз. Бүйтіп жаңа өзің айтпақшы бір көршің бар еді ғой. Жүрісі өзгеріп кетеді, тіпті амандаспай қояды адамдар жаңадай. Мақтануға сондай бейім халықпыз, е? Бірден үлкен жаңадай джип көлік мінгіміз келеді, бірақ рухани байымаймыз да? Иә, аяқ астынан келген байлық қой ол, көтер алмай қалатын ше. Сондықтан байлықты өзі сынап береді ғой негізі байлықты. Хабарласқан көрермен бар екен, қайырлы таң, сіз хабардасыз, тыңдап отырмыз. Тілеухан аға, ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Амансыз ба аға, қалайсыз? Қайырлы таң. Жұмыстарың алда болсын, дендерің сау болсын. Рахмет ағасы. Бейсен берекелі болсын. Ау, мен айтқаныңыз кесін. Жақтылық. Енді кімге не істесең алдыңнан шығады дейін. Сыйласаң сыйластық дейді ғой. Сыйға сый сұраға бал деген. Не? Дұрыс айтасыз. Сыйласып жүрсең, сондай бүгінгі ойын сондай. Серқан қайда кеткен? Серқан жоқ қой. Ау? Серқан. Серқан өнер барысынан кейін кішкене шаршап жатыр. Келесіне шығады. Рахмет аға, күніңіз сәтті өтсін, аман болыңыз. Алдағы уақытта міндетті түрде Шерхан мен Ақбота жұбы келесі бағдарламаларда міндетті түрде шығады. Күтіңіздер, Айнұр, бір денем құрсып отқан сияқты ма? Бір жаттығу жасап алайықшы, таңғы жаттығу. Құрметті көрермен, таңғы жаттығудың денсаулыққа пайдасының зор екенін есіңізден шығармаңыз. Сондықтан бізбен бірге, яғни үнжумен бірге таңғы жаттығуды бірге жасаңыздар. Күні бойы денеңіз бір керемет сезінесіз өзіңіз. Сондықтан таңғы жаттығудан бастайық. Жүр, Айнұр, кет. Оп, тіпна. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер. Бүгін Лана мен Линаның қуанышында шек жоқ, өйткені мынандай батуттың үстінде, джампингтің үстінде жаттығулар орындайын деп жатыр. Ал егер де сіздер де осындай батутты көре қалсаңыз, міндетті түрде үстіне мініп алып келесі жаттығуларды орындаңыздар. Өйткені дәл осы жаттығулар артық салмақтан арылуға сіздерге көмектесетін болады. Сонымен біз бастаймыз, сіздер дайын болсаңыздар, тұра қалыңыздар, немесе есте жақсылап сақтап алыңыздар. Сонымен достар, батуттың үстіне мінген кезде сіз бірінші денеңізді үйретіп алуыңыз керек. Ол үшін бір орында тұрып, аяқты кезек-кезек осылай тіземен жұмыстеңіз. Ұстайтын жер болса, ұстаңыз, ұстамайтын жер болса, қолды жіберіп тастауға әбден мүмкін. Ал енді кішкене денеңіз үйренгеннен кейін өзіңізді жеңіңіз тайсыз және тізеңізді сәл бүгесіз. Дәл осы қалыпта екі жаққа қарай аяқты қоямыз. Бірге сетіңіз кеттік. Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Асықпаңыз. Екеу-екеу деп көрдіңіз ба? Екеу-екеуден. Мына жерде екі секіру, екі секіру. Екі, екі. Жақсы. Тағы-да. Соңғысы. Ал енді тездетеміз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Ал енді аяқты кен қоямыз. Кен қоямыз және жартылай отырамыз. Төрт, үш, екі, соңғы, бір. Жарай, сіздер келесі жаттығу. Ол біздің бел омыртқамызға, ішіміздің қиғаш бұлшық еттеріне, және тік бұлшық еттеріне арналады. Сіздер дайын болсаңыздар, кеттік. Қолымызды екі жаққа қоямыз, және секіре бастаймыз. Түземіз кішкене бүгілі, естеріңізден шық кетпесін. Тепе-теңдікті сақтап тұрыңыздар, құлап қалмаңыздар. Төрт, үш, екі, соңғы, бір. Жарайыздар, кеудеге бант толтырамыз. Және созыламыз. Тағы да біреу. Келесі ескертпеге назар аударыңыздар.
Бұл джампингте сіздердің бел омыртқаларыңыз секірген сайын отыра бастайды. Сол себептен бұл жаттығуларды орындағаннан кейін міндетті түрде арқаны дәл осылай тартып алу керек болады. Міне осындай қиын емес оп-оңай секірудің арқасында сіз артық салмақтан әбден арыла аласыз. Егер де ойын сауық орталықтарында осындай батутты көрсеңіз, өтіп кетпей, міндетті түрде үстіне мініп, 10-15 минут өзіңізге уақыт арнаңыз. Бізге бүгін түсірілімге қолдау көрсеткен Pro Jumping KZ-ке алғысымызды білдіреміз. Келесі кездескенше сау саламатты болайық. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, қайырлы таң дейміз. Эфирде таңғы хабар бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Бүгінгі біздің қозғап отырған тақырымыз өте өзекті мәселелердің бірі, яғни ол өзіміздің үйдегі сүйікті қымбатты енелеріміз жайында, келіндер жайында, ене мен келіннің арасындағы бүгінгі таңдағы қарым-қатынас жайында. Соған көңіліңіз тола ма, әлде көңіліңіз толмай ма, айтарыңыз болса, хабарласып, ойыңызбен бөліссеңіз болады. Көңіліңіз толса неге толады, көңіліңіз толмаса неге толмайды, айтсаңыз болады. Байланысқа шыққан көрермен бар екен, қайырлы таң, сіз хабардасыз. Алло. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Қайырлы таң. Ақмарал апай. Аха, тыңдайсыз. Сәлеметсіздер ма? Тараз қаласына жалынды сәлем. Аха, қалдарыңыз қалай, жақсы. Жақсы, өзіңіз қалайсыз. Ал енді мына сіздердің сұрақтарыңызға жауап берейін деп едім. Мына ене мен келіннің ортасындағы жаңағы болып атқан нәтижелер. Иә. Бірақ енді ол енеден де болады, келіннен де болады, екеуінен де болады. Енені де жақтауға болмайды, келінді де жақтауға болмайды. А енді бірақ ол жерде ене де түсіну керек өзінің қателіктерін, өзінің жіберген артық сөздерін, тірліктерін екенін де түсіну керек. Екі жақтан да бір түсініп болу керек. А бірақ енді ол, мен өзімде кезінде біреудің келіні болғам. Қазір жасым 50-ге келді. Енді уже өзім енемін, өзім келін ұстап отырмын, қызымды күйеуге беріп отырмын. Балам келін алып келіп отыр, бірақ келінім бөлек тұрады. Алып келгелі бірге тұрған емес немен, бөлек тұрады. Олар да Атбасарда тұрады. А мен өзім мына Жамбыл облысы тұрарлық қылып ауданында тұрамын. Бірақ мына ауылдық жерде ене мен келіннің ортасында көп қиқылжыңдар көп болады ғой жаңағыдай. Ұрыс керіс, реніш дегендер көп болады. Мен көп көремін сондайды, көп байқаймын бүйтіп араласып жүрген кісілердің ортасында. Бірақ енді соны да өзім байқаймын, ана енесінікі дұрыс болмай қалды ау, келіндікі дұрыс болмай қалды ау деп. Енді біреудің семьясының ортасына кірсем айтсың ғой. Ақмарал апай, ау. Сіздің келініңіз бар ма? Бар. Бірге тұрасыз ба? Жоқ, бөлек тұрады. Сіз қандай енемін деп ойлайсыз өзіңізді? Өзімді мен енді қолымда тұрса мен өте қатал ене болатын едім. Өте қатал ене болатын едім. Өйткені мен, мен өзім мысалы. Ақмарал апай. Қателіктерін көріп қалсам, үндемей тұра алмаймын. Келініңіз қуанып жүрген шығар онда бөлек тұрғанына? Ол да мүмкін, мойындаймын оны. Бірақ дұрыс, сондай қатал тәртіп керек. Ау. Дұрыс айтасыз, негізі сіздікі дұрыс, қатал тәртіп керек келінге. Ой, пырмой, не дейді? Иә, бірақ бұл жағынан ол сенің айтуыңда дұрыс, сіздің айтуыңызда дұрыс. Келінге қатал, келіннің өзінен қасқалағына қарайсың. Елі жұмсақ, жақсы, мінезі жайлы келін болса, мінезі баса, жуас келін болса, онда оған қаталдықпен қарамайсың ғой. Иә, жуас келін, одан сайын, басқан сайын не болады ол келін? Иә. Болмай қалады ғой. Ақмарал апай. Ау. Мына қасымда отқан Айнұр қандай келін деп ойлайсыз? Ой, Айнұр ұнайды маған. Қатты ұнайды. Рахмет. Айнұрдан келінім болса арманым жоқ десеңізші. Жоқ, Айнұр өте жақсы қыз ол. Ұнайды маған. Мен қасымда күнде көремін сіздерді. Сіз білмейсіз ғой Айнұрды просто. Мен мінезін білмейтін боламын, бірақ жүзі жылы да. Рахмет. Иә, жүзі күліп қалған ғой, бірақ. Иә, рахмет десек. Рахмет апай. Күніңіз сәтті өтсін, аман болыңыз. Бір Ақмарал апайдың құрметіне бір бейнебаян ұсынайықшы. Иә, барша енелердің құрметіне сіздер үшін қабыл алыңыздар, бір бейнебаян тамашалайық, одан кейін бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Иә,
Я біз жалғастырамыз эфирде таңғы хабар. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы ене мен келін арасындағы бүгінгі таңдағы қарым-қатынас жайында. Яғни бұрын қазақта ешқашан бір ене мен келін арасындағы дау, бір сондай арасындағы бір кекілжіңдер мәселе болған емес. Бірақ бүгінгі таңда енді заманға сай барлығымыз өзгеріп жатырмыз. Келіндер де бұрынғыдағыда емес, енді барлығы қазір шетінен жұмыс істейді, білімдер бар, көлік айдайтындар бар, мүмкін соған байланысты шығар. Сондай арада түсініспеушіліктер пайда болып жатыр, иә? Енді соған кінәлі кім, немесе не? Айнұр, соның себебін анықтауға тырысып жатырмыз. Статистикалық деректерге сүйенсек, Қазақстанда шаңырақ көтерген әрбір төртінші некенің ғұмыры ұзаққа бармайды екен. Демек, осы отбасылардың ажырасуына себептердің қатарында ене мен келін арасындағы мүмкін кикілжіңнің де әсері болары сөзсіз. Мысалға, көбінесе енді ұрыстың шығатын себебі, ененің жақ, келінді жақтырмайтының себебі бірден бір, мен содан шығар деп ойлаймын. Өзінің баласын қызғанатындар бар ғой. Өзінің баласын қызғанатыны бар. Екінші жағынан енелер келінді бірден бір дайын келін күтетін шығар мүмкін. Жандай барлығын жасайды. Барлығын жасайды дегеннен кейін өтір қойыңыз да. Хабарласқан көрермен бар екен, әңгімесін тыңдай, одан кейін бағдарламамызды ары жалғастырамыз. Қайырлы таң, сіз хабардасыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Бану апай, сәлеметсіз бе? Аха, қалдарыңыз қалай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Рахмет, сізге барлық жылы. Жаңа табыс әкелсін бәрімізге. Айтқаныңыз келсін. Менің бүгінгі тақырыпқа айтайын дегенім, келінді алған кезде жаңағы мен қызымдай көрем деген сөзге мен өте қарсымын. Өйткені келін еш уақытта қызы бола алмайды ол үйдің. Иә. Келін әрқашанда келін болып қалады. И жаңағы сондай келінге жаңағындай сөз айтып қоятты, мен қызымдай көрем дегеннен кейін ол ойлайды, мен қызы болады екенде. Бірақ еш уақытта оның қызының орнын біз келіндер баса алмаймыз. Мен де өзім келін болғаны 27 жыл болды, бірақ қазір ата-енеміз жоқ. Бірақ сонда да таңертең тұрып, терімізді сауып, келіндік міндетімізді атқардық. Бірақ ол еш уақытта өзінің қызындай көрген жоқ. Келін болып әлінгіге дейін ол кісілер жоқ болса да, қайын апаларымызға, қайын бекелерімізге, қайын ағаларымызға біз әлі де келінбіз. Сондықтан ол сөзге мен қарсымын. Қызымдай көрем деген сөзге. Ал өзіңіздің келініңіз бар ма? Менде келінім жоқ, бірақ қызымды тұрмысқа берген, оған да солай айтам. Сен тегі келінсің. Оның өзінің қызы бар, қытағы емінің. Сондықтан келінсің сен. И сол келінді рөліңді ғана атқар. Мен қызы болам, мен сіңкетем дегенді ойыңа алмасын келін. И сегда сол өлілгенше келін болып қалады. Менің сол, өзімнің нем солай. Мен ондай келінді қызымдай көрмен, егер олым бар, бірақ келін алсам, мен оған айтпай, мен сені қызымдай көремін деп, ол келін болып қалады. Менің енді өзімнің солай. Бану апай, ашып айтасыз ба? Келін сүрсеңіз ашып айтасыз ба, мен сені қызымдай көрмейм, сен бұл әулетке келінсің деп? Мен айтам, айтам. Сау бол, қарындасым. Мен айтам солай, мен келі қызымдай ғып сені көр алмайым, сен келінсің деп. Аха, түсінікті. Келін алсам. Е, қоңырап шалғаныңызда көп рахмет, келе жатқан жаңа жаңыз құтты болсын апай. Аман болыңыз, бір тойда Айнұр. Тура осы әңгіме ғой, жаңында енесі, енді келін түсіріп атыр ғой. Мен сені келін демеймін, менің үш балам бар, менің қызым болмаған, мен сені келінімдей, қызымдай көрем, сен бұл әулетке келін емес, менің қызымдай болып келдің деп айтып атыр еді. Бір кезде жағы қыздың папасы ортаға келді ғой. Папасы? Е, папасы, ерінбей келді тағыны. Айналайын құдағи, олай айтпаңыз, қызыңыздай көрмеңіз. Келініңіздей көріңіз. Бұл сіздің қызыңыз еші уақытта қызыңыздай бола алмайды. Бұл сіздің келініңіз. Келіндік жолын білсін өзінің, білмеген жерін үйретіңіз. Бірақ тәрбиесі өте керемет. Мен оған басыммен жауап берем деп солай әкесі орнына отырған. Сол кезде барлығы риза боп шапалақ ұрған жаңа кісіге. Мен осы әңгімен басқа нұсқасын естігем.
қыздың анасы шығады деп, енді әкесі де шығады сондай. Анасы әкесі шыға береді ғой, оны адам көп қой енді, оны папасы мамасы да бар ғой енді. Басқағы шығар ол сенкі айтып отқан. Сондай шығар. Бір бейне баян тамашылай, одан кейін бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз, құрметті көрермен. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Енді енеңе не істесең алдыңа сол келер деп жатырмыз. Ене мен келін арасындағы бітпейтін осындай бір әңгімені ары қарай жалғастырамыз. Жалпы бағанан бері айтып жатыр ғой, Айнұр. На дауыс шығып кетіп жатыр. Енді тікелей эфир болғаннан кейін барлығы болып тұрады. Ұйқыстан оянып жатқан. Ар жақтағылар, кішкене сабыр сақтаңыздар. Жалпы Айнұр бағана айтып жатыр, мен қызымдай көрмеймін, келіндей көремін деп. Бірақ біздің осы тақырыпқа байланысты Бауыржан Момышұлы атамыз өзінің ұлы Бақытжан отау ұрған кезде қызы Зейнеп Ахметоваға былай деген екен. Мен сені келінімдей көрмеймін, өз қызымдай көремін. Себебі келін деген сөз сырттан келген деген мағынаны білдіреді деген екен. Сондықтан мен сені келіндей көрмеймін, мен сені қызымдай көремін деп Зейнеп Ахметоваға осылай айтқан екен. Зейнеп апайымыз өзінің бір кітабында осылай жазған екен. Бұған не дейсіз енді? Ал ақын Қадыр Мырза Әлидің «Алмас жерде қалмас» кітабында «Келін, келін кердең деме, сен өзің де ертеңге не» деген сөзі бар. Негізі адамға не істесең сол алдыңа келеді дейді, өмір бумеранг деп жатады. Енді мен ойлаймын, келіндер әрқашанда қыз келіншектер осыны естерінде сақтау керек шығар. Мысалға айтып едім ғой, бізде жолдасымның апасы 97 жаста. Құдайға шүкір. Папамыздың мамасы. Және де ол негізі біздің үйде тұрмайды. Папаңыздың мамасы, яғни сіздің қайнатаңыздың? Иә. Анасы, аха. Енді екінші ене деп те жатады ғой, енемнің енесі енді. Екінші ене, үлкен ене. Иә. Енді сол кісі негізі бөлек қара шаңырақта кенже ұлымен тұрады, бірақ ұл қыздарын аралап, екі апталап, үш апталап, сөйтіп командировкаға барып жүреді. Сөйтіп біздің үйде болады кейде. Енді түсінгенім, енді өзімнің де әжем бар. Енді 97-де ойлаш, оңай емес қой, қайта бәтпі көстемесін әжеміз кәдімгідей барлығын білет, кімнің кім екен, кім келіп жатқан барлығын. Жаңадай есімдерді шатастырмайды. Енді кейде бір үйде болады ғой, барлығымыз енді пендейміз, шаршаймыз, үлгермей жатамыз, жұмыстан келіп тағы әртүрлі үйдің тіршілігі бар, бала жылап жатады. Сонда кезде бір кейде әжеміз өзінің бір еркелеп те жатады әжеміз. На жауырным қосырып барат, на жауырынды ұқалап беріңдерші. Сөт, айран шем, айран әкеп беріңдер, деп, енді ол кісіні түсінуге болады, ішіп сады ғой енді. Біз сияқты әрбір жан жаққа шықпайды, таңнан кешке дейін үйде отырады, ішіп сады, еркелейді, және адам қартайған сайын бала сияқты бола бастайды дейді ғой, әңгіме айтқысы келеді. Ал біз енді ол кісінің әңгімесін енді көп түсіне бермейміз ғой, ол кісінің жаңа енді бір туысқандарды айтып жатады, өзінің бір жастық шағындағы болған әңгімелер, біз ол жайында хабардар болмағандықтан ба, көп түсіне бермейміз. Сонда кезде мойындаймын да, кейде бір шаршап қаласың да, андай бір барып, мына жер барып жата қалсам, ой, барып демала қойсам деп бір сондай ойлар болады да кейде. Сосын бір біраздан кейін іштей өзім бір түрлі болып қалам. Өзімді сол кісінің орнына қоямын да. Мен қайта мен сондай жасқа жетсем жақсы деп ойлаймын да. Ол кісінің орнында мысалы мен сондай үлкен әже болсам, менің бала шағам, менің келіндерім, жаңадай немере келіндерім менің сол айтқанымды жасамай, тыңдамай жүрсе, мен қандай сезімде боламын деп сөйтіп кейде ойлаймын. Сосын жаңағыдай өзінің енді әртүрлі енді пенде болғандықтан әртүрлі бір іште эмоциялар болады, соның барлығын басып, сабырлық танытып, әжеме барам, арнайы барайыншы, әжеме бір көңіл бөлейінші деп, әже жаңағыдай арқаңызды ұқалап берейін ба деп барып жаңағыдай көңіл бөлем. Иә, айналайын деп әжем де жаңағыдай мәз болады, батасын береді. Иә. Сөйтіп
Кейде төркіндеріме барам, өзімнің нағашы әжем сұрайды, апаларың қалай, жақсы ма? Я, біздің үйде, деп айтам, апаңның айтқан нәрсесін барлығын жасай бер, сол кісінің батасын алсаң жаман болмайсың, деп өзімнің нағашы әжем сөйтіп маған ақылын айтып жатады. Енді, қарты бар үйдің қазынасы бар деген. Сол ғой айтайын деген, барлығымызда өзімізді сол кісінің орнына қойып жүруіміз керек шығар, барлық сол келіндер, қыз келіншектер. Сол ғой. Енді сол бүгінгі тақырып сол болып тұр ғой. Негізі сен өте сондай бір жақсы келін болып тұрсың ғой, Айнұрше. Құрметті көрермен, дәл қазір бүгін бір сондай Айнұр керемет бағдарлама болайын деп тұр. Өйткені дәл қазір мен көп сөйлемей қойын. Аңдатпаны көрсеңіздер, алдағы уақытта не тамашалайсыздар, не көресіздер, аңдатпаға кезек берейік. Сәлден дейін көретіндеріңіз. Қазақ өміріндегі ене мен келіннің қазіргі хал ахуалы қандай? Жас балаларға өздеріне құдай сана берсін. Танымал фотограф Ардақ Төлебайды алаңдатқан қандай сұрақ? Бір сұрақтың жауабын іздедім деп айтсақ болады. Мен жауабын тауып берген жоқпын, бірақ мен оның жауабын іздедім. Дене терапиясын кімдерге алуға болмай? Сәлден кейін таңғы хабарда көріңіздер. Таңғы хабар бағдарламасының көрермендері бағдарламаға қарай жалғасады. Сонымен ене туралы, келін туралы тақырыпты қозғап отырмыз. Енеге не істесең, алдыңа сол келер деп отырмыз. Айнұр, мына жаққа келген хаттарда кезек берейік. Бірна бір хаттардан бастайын. Бірінші көзім осыған түскен екен. Атын оқымауды сұрады. Жоқ, бұл емес қой. Ал, иә, бұл. Иә, сәлемдемеден бастаған екен, алғашқы хатты содан бастайық. Жолдасым Амантайға, балапандарым Адина мен Айтөреге сәлем десеңіз, Ақтам ауылынан дейді. Мінекей сәлем жолдадық, баршаңызға сәлем, құрметті көрермендер. Қай хаттың атын оқымау керек? Сіздің әжеңіз бақытты әже екен деп жатыр. Ары қарай кеттік. Қайырлы таң баршаңызға. Күндеріңіз сәтті өтсін. Таңғы хабар ұжымы. Бұл хатты оқыдым. Жабыр керемет бір хатты оқы. Туған анасын әйелі үшін өкінішке орай үйден қуатын жағдайда кездесет біздің қоғамда дейді. Әйелі үшін анасын үйден қуып жата ма? Иә. Енді бірге тұрғысы келмейді өзінің енесімен. Сөйтеді тағыны жанды күйеуінің енді миын ашта береді содан кейін байғұс бала екі ортада қалады тағыны, өзінің анасын бөлек шығарып жіберетіндер. Ондай кездесет негізі бар ондай. Не деген ол қандай адам деймін да, ә? Сенің анаңды жақтырмай тұрса, егер сенің алған жарың, онда өзің қуып жібер. Негізі көбіне ер азаматтардың ұстанатын жаңа позициясы осындай ғой. Енді әйел табылады деген, ана табылмайды. Әйел табылады. Бала да табылады. Енді білмеймін, негізі көп нәрсе ер адамға байланысты осындай кезде бар ғой. Ер адам да кәдімгідей бір екі арада бірандай дипломатиялық қандай саясат жүргізу керек. Жоқ, анасынан қатты жақсы көріп қалама сонда алған жарын? Білмеймін ғой енді. Не деген масқара, ә? Енді бұл жүзде мыңнан бір кездесетін шығар, ондай біздің қазақтың жігіттері ондай емес қой. Кейбіреулер бар шығар, бірақ хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы таң, сіз хабардасыз. Ағынай апай. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Таңғы хабар. Сіздерді күтіп, ерте тұрамыз. Бүгінгі тақырыптарыңыз бойынша шамалы айтын келгені. Келген келін сол үйдің абыройы. Ол өзінің үйінде қонақ, бұнда өз міндетін атқарып, осы елде, әл қазақта мақал бар ғой, еті біздікі, сүйегі сіздікі деп. Онда оны ұрып соғу деген мәселе емес, сол шаңырақта сол елдің келіні болып, сол елді өсіріп, өндіріп, бақытты болу міндетінде айтылған. Қазір айтсақ, келіндер ренжімесін. Расында да көп үлкен кісілердің айтуы бойынша, бәріміздің де басымызда бар, келіндер көбірек телефонда отырады. Сосын әңгімелер көп айтылады, көп ұйықтайды. Жасарға айтарым, ертең қазірде сендерде ене боласыңдар. Құдай қосқан қосақтарыңды сыйлаңдар, енелеріңді сыйлаңдар, сонда ғана бақытты боласыңдар. Мен өзім шаңырақты 46 жыл ұстап отырмын. Ата енем ертерек кетті, ешқандай сөзге келген жоқпыз.
қазір туған туыстар, қайын жұртлармен жақсы араласамыз, апа деп сыйлаймыз, қайнатанда, қайларымызда. А қазіргі жастар білмеймін не себептен екен бөлініп, осы келісімен үй керек бәріне де. Мен біздің ойымша, менің үйім, менің әке-шешемнің үйі болды. Енді келген үйім, күйеуімнің үйі, осы менің үйім. Үйге таласып, үйге нетіп, қажет жоқ, текке ақша шығарып, сендер келінсіңдер ме міндеттерінді атқарыңдар. Келін болыңдар, сол саңдақты өсіріңдер, өндіріңдер деп айтқым келеді. Құдайдан қорқыңдар, жандарым. Сосын араға ата... Ені ата-анасы түсуге қажет жоқ, кеткен қыз төркінен тысқары деп, оның сөзін сөйлеудің қажет жоқ. Ол жерде ол қиыншылық көріп атса, өте жаман қасірет көріп атса, оны сот бар, заң бар ғой, көрінеді ғой. Сондықтан өзімнің екі қызым бар, ылғида ақылымды айтып отырам, кеттіңдер ме, сол шаңырақты өсіріңдер, өндіріңдер, гүлдендіріңдер. Дұрыс. Құдайға шүкір, біреуі 20 жыл болып тұрмысқа шыққанына, екіншісіне 7 жыл болып, шүкір Алла деймін, әлі де шүкір деймін, ылғи ақылымды айтып отырамын. Көп нәрсе тәрбиеге байланысты ғой, иә. Сіздің тәрбиеңіз жақсы болып тұр ғой. Сіздің тәрбиеңіздің арқасы ғой бәрі. Yeah. Жақсы, Ағынай апа, хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Енді қымбатты көрермен, Асхат осы тақырыпқа байланысты біздің әріптестеріміздің дайындаған бейне материалы бар екен. Соны бірге тамашалайық, арнамыздан алыстамаңыздар. Өткеннен ғибрат алып, бүгінгі ене мен келіннің арасындағы қарым-қатынас жайлы сөз қозғау арқылы келешекке кемел ұрпақ қалдыру баршамыздың міндетіміз. Ел ішінде ене мен келін арасындағы сыйластықтың отын жаққандарды санап та үлгермейсің. Солардың қатарында жас келіндердің бірі Динара Қыдырбай. Тұрмыс құрғалы енесімен бір шаңырақ астында тұрады. Динара енесін өз анамдай көремін дейді. Ата енемен тұрғаным плюсы көп деп ойлаймын. Өйткені қазіргі кезде жастардың көбі жұмыс істегісі келеді, дамығысы келеді. Сол кезде қасында ата енең болса, үлкендер болса, ақыл сұрап, кеңес сұрап, всегда ол кісілер дұрыс жолды көрсетеді ғой, ақылдарын айтады. Оның үстіне бала тәрбиесіне өте көп көңіл бөлетін кісілер. Сол жағынан қатты маған өзіме плюс та. Мен өзімнің ешқандай ондай қарсылығым жоқ. Енесінің айтуынша келінін қызындай көреді. Енесімен бірге тұрып жатқан келіншектерге жанашып қарайтындар да жеткілікті. Ал негізінде келіннің енесімен қара шаңырақта бірге тұрғанының пайдасы мен артықшылықтары өте көп дейді. Енді әр адамға өзіне сана берсін ғой. Негізінде ата-енемен тұрған жақсы. Өзім де 2 жыл тұрған ата-енемнің қолында. Бірақ енді жолдасым үлкен болғаннан кейін біз 2 жылдан кейін бөлек шықтық, қайындарым үйленгеннен кейін. Енді әр жас балаларға өздеріне құдай сана берсін. Өздері саналы болып, ата-енемен бірге тұрғаны жақсы екенін түсінсе, бірге тұратын шығар деп ойлаймын. Динара келіндік міндетпен ғана шектелмей, Инстаграм әлеуметтік желісінде блогерлікпен айналысады. Ол жерде күнделікті өмірін, тұрмыс-тіршілігін дүйім жұртпен бөліседі. Ондай мысалы ауылда келіндер қолмен кір жумайды, жаңағындай үй сыпырмайды деген сияқты. От жақпайды. Өзім енді ауылда тұрдым, өзім көрдім, су тасуды да көрдім, қолмен кір жууды да көрдім. Мамам істеді, папам істеді, қасында осындай кезден бастап мен көмекші болдым. Бірақ енді бағыма орай қалаға келін болдым, қалаған келіні болған өзінде ауылда тұрсақ та от жақпаймыз, кірді жумаймыз. Соның өзінде бірақ қазір енді заман өзгерген сайын, жаңа қарқындар көбейген сайын кейде болады, үлгермей жататын. Бірақ бұрынғы арада біздің өмір кішкене болса да легче да, соны кішкене соған да шүкір ете білу керек сияқты. Батыр Бауыржан Момышұлының келіні Зейнеп Ахметова ене мен келіннің арасындағы келеңсіздіктерді қатты сынайды. Ененің де қызы бар, ол да бір елдің келіні. Шіркін, келін өз міндетін, ал ене өз міндетін ұмытпаса, сөйтіп міндеттерін шатастырып алмай, орнын білсе, кемшілік іздеп қазбаламаса, өйткені мінсіз келін, мінсіз ене де болмайды. Саналы, ибалы ұрпақ өсіргіміз келсе, тәрбиені өзімізден бастайық. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, қайырлы таң болсын баршаңызға. Енеңе не істесең алдыңа сол келер, осындай тақырып қозғап отырмыз. Айнұр, қонақтар күтіп қалған екен. Қонақтарды қарсы алайық. Сіздер бізбен бірге болыңыздар. Бір қызықты әңгіме болсын.
Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Келіңіздер, жайғасыңыздар. Әңгімемізді диванда жалғастырайық. Құрметті көрермен, бүгінгі таңғы хабар бағдарламасының қонақтарымен таныс болыңыздар. Белгілі журналист Берік Құтпанбай және оның жары кәсіпкер Назира Зәру. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Екеуіңізше бірден әңгімемді осыдан бастайын, бір андай көз бар ғой, сондай тағып жүресіздер ма екеуіңіз? Сондай көз моншақ тағып алыңыздар екеуіңіз. Бұл кісі көз моншаққа сенбейді ау. Сенбей ма ондайға? Енді сонда да қазір елдің әңгімесі ойбай, екеуіңіз боласыздар осы соңғы бір аптада ше. Енді алла тіл көзден сақтасын, барша қайырлы таң қазақ еліне. Шынымен де енді аллаға серік қоспаймыз ғой. Сол кеше ғана умраға барып келдік. Алла қабыл етсін. Қабыл болсын. Аллаға тапсырамыз. Алла қорғаны дейді ғой. Сонымен шынымен де енді көтіл бар, көз бар. Әйтеуір ойымыз бір жерден шығып жатады. Сондықтан шақырғандарыңызға рахмет. Қайырлы таң дейміз, қош келдіңіздер. Мен бүгін образдарыңызды атап өткім келіп тұр. Сондай жарасымды. Назира ханым тіпті бір эстрада жұлдызы секілді отырсыз. Біз таңертең шыққан кезде мен осылай, біз жоспарлаған жоқ едік. Мен осылай костюмді киіп жатсам жолдасымда дәл бірдей болып шығыппыз енді. Жалпы отбасының берекесі неге байланысты? Немесе кімге байланысты? Отбасы бақытты болу үшін не істеу керек? Көбінесе ер адамға байланысты ма әлде? Енді әйел бір қолымен бесікті, бір қолымен әлемді ұстаған дейді ғой. Жалпы отбасының берекесі ол бала шаға және үйдегі жарын ғой. Сол үйдегі кісілер тыныш болса, өзің де тынышсың, жұмысың да тыныш, осы кісілер аман болса дейсің. Аллаға шүкір енді Құдайдың қиып бергені, аллаға шүкір қазір бір тал қызымыз бар. Осы тәрбиелеп, алақанына салып, әйтеу Аллаға шүкір, Алланың қалауымен ата-анасына рахмет айтамыз, осындай ебалы инабатты келінді алдық. Менде ойлаймын негізі, отбасының тыныштығы, отбасының берекесі ол әйелде, барлығы әйелдің қолында. Әйел бақытты болса, бала да бақытты. Расында әйел бақытты болса, бала бақытты, бала бақытты болса, әлем бақытты деп білем. Барлық әйелге байланысты. Әйелге байланысты. Енді тақырып ене туралы болғаннан кейін, болашақта қандай ене боласың сен? Мен негіз жолдасыма айтам, мен жаңағы ұлымыз болса, мен бірге тұрғым келмейді деймін да. Неге өйткені? Бөлек шығар жүрсің ба? Ол бір ұл, бір тал ұл болса да, ол өзінің өмірі деп солай ойлаймын да, бірақ жолдасым қарсы, бізбен бірге тұрады дейді. Енді жолдасым қалай айтады, солай болады ғой. Бірақ мен ондай қарсы, мен подружка болатын сияқтымын онымен жаңағы. Келініңізбен? Иә, келінім. Ешқандай бір шектеу ондай болмайды. Бағана бір көрмейміз. Келініңізбен құрбы болғанда, екеуіңіз құрбы болып үйде отыра бересіздер ме? Үйді егер жинамаса, субординация сақталмай қалатын сияқты ол кезде. Мен былай ойлаймын. Жалпы менің күйеуім маған ешқандай, өзімнің ата-енем жоқ, ертеректе дүниеден өткен. Екі қайын әпкем бар, күйеуім маған сен әйелсің, үй жинау керексің, немесе тамақ жасау керексің деген ондай шектеу жоқ. Арнайы көмекшіміз бар. Сен өзің немен айналысқың келеді? Бұл өмірде сен үй жинап тамақ істеу үшін келген жоқсың. Көмекші жалдау әркімнің қолынан келе бермейді ғой. Білмеймін, менің көзқарасымда солай, әркім өзінше өмір сүреді, мен ешқандай шектеу қоймаймын. Енді біз қазір кәсіпкер болып кеттік қой. Шынымен енді біраз жыл телевидение саласында жүрдік. Карантиннің шектеулерінен енді құр қол отыра бермейік деп осы Стамбулға көшіп кеттік. Қазір осы Стамбулда тұрамыз. Осы міне умрадан келгенімізге енді бір 4-5 күнде Алла қаласа қайтамыз. Енді сол жаңағы бар күшімізді қазір жұмысқа салып жатырмыз. Жаңа өзіңіз айтпақшы, әркімнің қолынан келе бермейтін ол дұрыс. Енді бірақ біз үйге сол бүгісінің бүкіл еңбегін, күшін сол үйге салмай, біз одан басқа салаға жұмсайық, бірігейік, біз бірігіп былай істейік, былай істейік деп, ал үйге біз басқа тұрмаймыз. Үйдегі кісілер тапсырып жұмыс істейік, сол кісілер айналысады баламен де. Сіздің түсінігіңіз мол болып тұр ғой, соны көріп поддержка беремін ғой. Мүмкіндік, ер адамдар бар ғой, келіншегі өзінен көп жетістікке жетіп жатса оны көре алмайды, керісінше үйге қамап қояды. Ондайлар бар. Енді біз бір жеңнен қол шығарып отқаннан кейін әйел мен еркек санасқан кезде ол бір бақытты ғұмыр кешеді деп ойлаймын да. Сондықтан енді бір бірімізді түсініп, аллаға шүкір, отандасқанымызға бір үшінші жылға аяқ басып бара жатырмыз.
басы жаман емес енді. Енді Түркиядан мүлік сатып алдыңыз ба, әлде жалдап жатсыздар ма? Ой, сатып алды. Сатып алады бәрін. Кеше машина алды, жиіп алып, кеше алып. Қызық бізге. Енді ол жақ болып қала берсін. Қазақстанда пәтермен бірдей ме бағасы? Енді баға жағы кішкене шарықтап тұр, орта жақтар. Ойба, кеше екеуміз әңгімені бөстік қой, ойба, Алматыдан квартира алатын ба? Енді ол жақтың экономикасы құлдырап жатыр қазір. Бізге енді ақыштың ақшасымен, доллармен алғаннан кейін біз бүкіл кәсіпте жүргеннен кейін доллармен пайдаланамыз. Ал енді экономикасы лира жағынан құлап жатыр енді. Олар да кішкене қайбай шығарып, сөйтіп көтерісіп, сөйтіп жатыр. Соны кеше бір досым қалжыңдап отыр ғой, Ерғанат. Сен барып келген сайын әйтеуір Түркияда бірдеңе болады. Алдында барып келген кезде өртеніп жатыр дейді. Осы жолы кеткен кезінде енді лира құлап жатыр дейді. Енді Алла қаласа бір ойымызда бар, жалпы сол жақтан бір осы кішкентай бала шағаға, өзімізге осы Алматыдан әйтеуір барған ел бір үйім бар деп баратындай сол бір баспана алуды бұйыртсын. Енді қазіргі осы Алматы қаласына әйтеуір үйлі болдық кеше. Енді Алланың қалауымен осы қызымыздың тәлей шығар, несібесі шығар. Өзіміз бір мақсат қойдық, армандамайтын адам жоқ қой. Енді сол енді салоннан әйтеуір 570 автокөлігін алдық. Жоғысты болсын, иә. Мен бағанағы әңгімеге қайтадан оралғым келіп отыр. Айттыңыздар ғой жағы, кейбір ер азаматтар бар, әйел ол үйде отыру керек, үйдің жұмысын ғана істеу керек деп. Кейбір әйелдер бар ғой, ақша тапса, күйеуінен сәл көп ақша тапса болды, ойына келген істеп кететіндер бар. Анау сәл ұрыс шықса болып, ажырасқысы келіп кететін әйелдер бар. Мен тауып отырмын ақшаны деп андай дауысы андай қаттырек шығып ше, дауыс жуандап кетіп ше әйелдердің. Сондай әйелдер бар ғой. Ондайдан Алла сақтасын, иә. Бізде ондай емес. Біз жаңа қызымыз екеміз айтамыз, бұлар банк, біз ақша жаратуды мәжбүрміз деп, қызым екеуміз шығамыз деп бәрін аламыз. Енді ол ақша деген бір күн бар, ертең жоқ нәрсе. Сондықтан мен келіншегім ондай адам емес. Ол қанша тапса да біз бір 5-10 теңге тапсақ, соның бір жартысын біз қайырымдылыққа жұмсауды жөн көреміз да. Сол кеше ғана Умраға сол екі қарт кісіні өзіміздің талапымыздан, отбасымыздың атынан сол бір себепкер болайық барып келуге деп. Біреуі абыз ата енді ауылдың ақсақалы, жасы 90-ға шамасында, 88-де. Екінші жа апамыз, ол кісі 70-ге келген кісі. Енді сол кісілерге айтуыр, себепшіміз ғой біз енді. Аллах тағала айтады ғой, жомарттың қолын арттырам дейді, несібесін арттырам дейді. Сондықтан әйтеуір 5-10 теңге тапсақ, біз әр қазақ мен жалғызым деп әйтеуір қолымыздан келгенше. Мен де беремін, келіншегім былай береді, келген мына жақтан келіп жатсам, мына жақтан кетіп жатады. Жоқ, бұл жерде біздің бизнесіміз ортақ бизнес. Бұл жерде жалғыз мен немесе жалғыз жолдасымыз емес, біз бірге жұмыс жасап жатырмыз. Сондықтан сенікі менікі деген жоқ. Басында тұрмысқа шығып, отбасын құрғанда екеуміз екі жаққа қарадық. Әрине, алғашқыда сондай бір проблемалар болды. Одан кейін келісе отырып, бір бизнестің басын ұстаймыз. Өйткені Алматы қаласына пәтер алу да, жағдайын жасауда оңай дүние емес. Бір отбасындағы екі адам біріксе, алынбайтын қамал жоқ негізінде. Алынбайтын қамал жоқ деп, бүкіл қамалды бұзбасыңдар. Тіл көзден сақтасын дейміз. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көп рахмет. Сіздерді ұйқыларыңыз ұрлаған шығармыз. Бізде енді уақыт шектеулі, кешірім сұраймыз. Аман болыңыздар, жаратқан берерін тоқтатпасын. Рахмет. Құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Дәл қазір әріптестеріміздің дайындаған бейне материалы бар екен, соны бірге тамашалайық. Одан кейін бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Таңғы хабар бағдарламасының көрермені, бұл Таңғы Ньюс. Ендеше назар аударыңыз. Фотосурет пленкаңызға түсіргеніңізді мәңгілікке бекітеді. Дәл осы сөзді танымал фотограф Ардақ Төлебайдың жұмыстарын көріп растайсыз. Әйелдер жүзі фотопленканың кадрында мәңгілікке қалады деп, көненің көзі болған сөзді жалғастыра отырып, қыз ғұмыры атты фотокөрмесін өткізді. Бұл ойға арқау болған не? Фотографтың өзі айтсын. Мен бұл жерде бір сұрақтың жауабын іздедім деп айтсақ болады. Мен жауабын тауып берген жоқпын, бірақ мен оның жауабын іздедім. Тамырға үңіліп, бұрынғы әйелдердің болмысы қандай болды, бұрынғы әйелдердің сана сезімі қандай болды, бұрынғы психологиясы қалай болды, неге олар көп нәрсеге төзе білді, неге қазір төзбейді. Осындай сұрақтармен мен осы суреттерді жасап шыққан, сол кезде жасаған болатынмын былайша айтқанда. Көрмеде танымал өнер жұлдыздары да төбе көрсетті. Фотосуреттерге бала күннен қызығушылық танытамын деген актер Дулыға Ақмолда фотокөрмелерге жиі баратынын
тілге тиек етті. Негізі мен осы көрме орталығына жиі келіп тұруға тырысам. Бұл жерден бірінші рет болып тұрған жоқпын. Біраз талай сіздердің көрмелеріне келіп тұрмын. Өйткені мен жалпы сурет өнерімен, фотографтардың өнерімен өз бала кезімнен өзім әуеспін, кішкене жақын. Сондықтан да болар. Негізі адам үлкен әсер сыйлайды. Одан қалды, еліміздің әртістері философиялық ой толған дәл осындай фотокөрмелерді тамашалаудан қалыс қалмайтынын жеткізді. Жиі барам. Енді менің қызым биыл мектеп бітіріп кетті. Бұрын мен қызыммен бірге көптеген көрмелерге баратынбыз. Гастрольдік сапарда жүргенде барған қаланың міндетті түрде музейіне барамыз. Музейдің өзі көрме ғой, былай қарап отырсаңыз, ол жерде күттірмейді ешкімді, өзіміз уақыт тауып музей аралап, қай жерде қандай көрмелер болып жатыр, соларды көруге тырысамыз. Суретші Маңғаз Маңғыстау, қарт Каспий, ел табиғатын әспеттеп жеткізе білген. Әр картина өзінше мағына, өзінше сөйлейді дейді фотограф. Мынау Ақтаудың түбінде осындай үңгір бар. Тура Ақтаудың қасында ақтаулықтар біледі оны. Сонда мен мына 16 жасар қыз, қаз есімімді ұмытып қалдым қарындасын. 16 жасар қыз тұрмысқа шығайын деп атқан кейіпте. Мынау өмір басталайын деп тұрған. Бірақ ол бұлыңғыр өмір. Қандай болады? Көк бола ма? Бұлтты бола ма? Қандай болады ол сұрақта? Оның жауабын мен де білмеймін. Сол сұрақпен тұрған қарындасым деп бұл сурет солай жасағам. Е, құрметті көрермен, бүгінгі жаңалық осындай. Ел жаңалықтары мен эксклюзивті шоу-бизнес жаңалықтарынан қапы қалмау үшін күнделікті таңғы хабар бағдарламасы қосулы болсын. Қымбатты көрермен, біз жалғастырамыз. Бүгін я даусым әлі толық оянбаған секілді. Бүгінгі қозғап отырған тақырыбымыз ене мен келін арасындағы бүгінгі таңдағы қарым-қатынас, оған көңіліңіз тола ма, әлде толмай ма, айтарыңыз болса, хабарласып, пікіріңізбен бөлсеңіз болады. Енді Асхат, сен білесің бе? Психологтардың пікірінше ене мен келін арасындағы түсініспеушілік олардың әлеуметтік білімсіздігінен, психологиялық сауаты мен ішкі мәдениетінің төмендігінен болады екен. Сонда келіндер мен енелердің көбісі енді көбінесе ұрыс керіс болып жатады, бір-бірін түсінбей жатады. Сонда барлығы сонда сауатсыз деген келіп отыр ма? Айнұр, бұл не дегенің ойбай? Егер олар білімді болса, қыз келіншектер жаңағыдай ақылды, тәрбиелі, көпті көрген болса, олар кез келген кекілжің туған кезде оны әр қарай бір дауға апармайды, сол жерінде жаба салады, ақырын жаңадай сол жерден әдемі шық кететін бір амалын жасайды. Ал әр қарай оны дау қылып, кәдімдей туысқан арасында кәдімдей бір айғай шу болып жатады ғой, ол сол нағыз енді білімсіздік шығар, енді білмей. Негізі сол өз ара ешкімге білдірмей, ене мен келін өз ара шешкені жақсы шығар, ә? Сол өте дұрыс, иә. Бір бөлмеге кіріп кетіп ше, ә? Сыртқа шығармау керек, иә. Кейде мысалға енді өз тәжірибем айтайын, үйде сондай түсініспеушіліктер болып қалған жағдайда, енді жолдасым бірден байқайды, мамамыздың дауысы басқалай, шығып жатады. Сосын менен сұрайды, не болды деп. Айтсай деп, мен іштене араласпаш деп, мен айтпаймын. Оны, я, сен білесің бе, мама маған бүйдеп айтты, ал мен бүйттім деп. Мама демейсің ғой сен ол кезде, сенің мамаң маған не деген білесің ба? Сенің мамаң маған бүйдеді, сүйдеді дейсің ғой. Егер сүйтіп айтып отырсам, бәрін жайып, ол керісінше менің дәрежемді көрсетті. Дәрежем қандай екен, өте сондай таяз. Оқ маған Америка көрмеге. Сондай адам болып қалам, да, мен? Ештеңе дейм, уақытша жай, қаз ашу басылады, мән берме деп айтам. Хабарсың көрмем бар екен. Өзімді мақтай берем бал отырама. Жоқ шын? Жоқ, олым, ой бай, жақсы ғой. Талғат аға, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Өзімді жақсы. Но тақырып бойынша? Я тақырып бойынша қазір айтам, алдында айтам тағы бір басқанда. Кеше бір айтам сөздерім бар еді. Жаңағы қосыңыздарды деп, қазір жарнама болады деп, жарнамасы 10 минуттан көп болды. Сөйтіп қоспаға түсінген бір, ол тағы бір сонда бір сөздер болады деп, тағы да қоспаға қойды. Ол сөздерді 10 минуттан көп болды. Кеше бір
жолдасымды, баламды туған күнмен құттықтап, ауыл жайлы бір айтайын деп едім, бір сорып тұрды. Ауыл. Енді бүгін құттықтасаңыз болады ғой. Е, бүгін мүмкіндігіңіз бар, аға. Тақырыпқа келетін болсам, ағаларым келіндері бар, кейбіреу қолында тұрады. Жаңағы үшінші үлкен ағамның, жаңағы жеңгемнің несі бар. Келіні, екі келінді қолында Айнұр, Айнұр сияқты, Айнұрда екі. Иә. Yeah. Қолында жар жақсы тұрып жатыр. Аға? Кешегі жолдасым мен баламның туған күнін құттықтап не дейін дегенмін, кеше ала алмай қалдым. Иә, бүгін мүмкіндігіңіз бар, құттықтаңыз. Иә, құттықтаймын. Біз кеше көрген туған күндермен денсаулықтар зор болсын. Баламыз енді балам 18-ге келген армиясына барып келіп, келін сүйдіріп, қызығын көрсетсін енді. Сыйлап немере төбере көрсетсін. Сол айтайын дегенім. Рахмет ағасы. Жақсы. Хабарласқаныңызға. Ауыл жайлы айтайын деп едім. Біресе ананы айтты, біресе айтты, қоспаға бүгін әрең алдырдым бүгін. Иә. Жақсы аға, кейде иә сондай болып қалып жатады енді. Бүгін енді сәтті түсті тұрған, бүгін қоңырау шалдыңыз, біз қоңырау қабылдадық. Күніңіз сәтті өтсін, аман болыңыз. Күнде қоңырау шалып тұрыңыз аға. Асхат, енді ағамыз жақындарын құттықтап жатыр ғой. Мен де бүгін осы сәтті пайдаланып, мен де өз жақынымды құттықтасам бола ма? Әрине. Үйдегі өзіміздің папамыздың, атамыздың туған күні бүгін. Мәссаған. Иә, жай туған күн емес. Есімі кім, мен айтайын. Пайғамбар жасына келіп жатыр, жаңағыдай зейнетке шығып жатыр. Мәссаған. Сондықтан да, иә, кешке иә, той болады өздерінің жолдастарының арасында. Есімі айтсам, мен атын айтып құттықтайын да. Енді жоқ, есімін атауға болмайды. Жерім біледі тұрсыз. Атам өзі көріп отырған болса біледі. Жасайын ма? Мен құттықтайын. Есім жасайын. Жазуға бола ма екен? Ой, жазуға болады ғой, кім көріп отыр? Өлі, Айнұрдың атасы мен жазып отыр қыздың атыңызды. Дейін ба, не деймін? Ешкім көріп отырған жоқ қой. Сіздер көрмеген болыңыздар. Кәдімгі андай дәуде өріппен жазды ғой. Аты қайсы? Тегі қайсы? Тегі аты. Әбілхайыр Темірхан көке, сізді бүгінгі келіп жеткен туған күніңізбен шын жүректен таңғы хабар ұжымы құттықтайды. Ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын, көзге көрінген ұл-қыздарыңыздың, немерелеріңіздің қызығын көріңіз дейміз. Құдай қаласа, шөбере сүйіңіз. Сол күнге аман есен жетіңіздер. Иә, папа, біз сізді қатты жақсы көреміз, сыйлаймыз. Ұл-қыздарыңыз, біздер мақтан етеміз сіздей әкеміздің барына. Өзіңізге үлкен алғыс айтам сізге және мамамызға. Маған сондай керемет өмірлік жарымды сыйлаған сіздерге алғыс айтам. Керемет тәрбие беріп, нағыз ер азамат қылып өсірген папа, мама сіздерге үлкен алғыс айтам. Байқайсың, Байнұр, негізі мен саған риза отырмын. Өзінің қайнатасы сондай, барлық келіндер қайнатасын қатты жақсы көреді да, екеуі бірге қайнатасы мен келіні бірге отырып шай ішеді, шүйіркелесіп әңгіме айтады. Енді бірге екеуі тату болмағанда не істейді енді, екеуі бір адамнан зардап шегіп отыр ғой. Енді бір бейнебаян болсын, бағдарламамызды әрі жалғастырамыз. Ой, бәрекелді. Рахмет. Айнұр, байланысқа шыққан көрермен бар екен, қоңырауға болдайық, одан кейін әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Қайырлы таң, сіз хабардасыз. Әлі, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалям аға, қайырлы таң. Қалай, амансыңдар ма? Жақсы, өзіңіз қалайсыз. Айнұр, амансыңдар ма? Аман, біз өзіңіз қалайсыз аға. Күрделі, керемет, мен үш келінім бар, біреуі Астанада тұрады, екеуі қолымда тұрады. Ал тым жақсы, ол білмейміз ондайды. Енесінің жақсы болған шығар, біздің әйелдің содан жақсы шығар. Сізге білдірмейтін шығар? Білдірмейді маған, дұрыс, оныған дұрыс. Е, білдірмейді. Енді бұл өмірде барлық зат болады ғой енді. Е. Өмірдің тар соқпақтарын алға өрмелеу керек адам деген. Енді барлығын енеден үйрену керек қой, дұрыс, дұрысын айтып отырсыңдар. Дұрыс тақырып, тақырыптарың керемет. Рахмет. Бұл енді неде дұрыс қой, жаңағы айтып отырған. Біз биыл осы пенсияға шықтым, жаңағы Айнұрдың папасындай. Биыл шығып жатырмын мен де. Құтты болсын. Құтты болсын ағасы. Бір екі пенсия алдық енді бірақ. Алғысқа шықты. Бірақ даусыңыз пенсияға шыққан адамға ұқсамайды? Болса, барлығы болады ғой. Бірақ мына ненің келінің қолда болған жақсы ғой, оны бөлек шығарып жібереді деген болмайды ғой. Бұл қазақтың дәстүрінде олай болмайды ғой. Келін жұмсау керек, немерелерді бағуың керек, көріп отыруың керек. Аға, ау,
Нау, қолда тұрған келінің қадірі болмайды дейді. Я. Бөлек тұрған келінің абыройы мықты дейді. Ол жағына қалай? Да, сондай дұрыс, ана сағынасың ғой одағы. Бәріне бірдей қарайсыздар ма келіндердің? Жоқ, бірдей қарайсың ғой. Ағамызда үйінде бір емес. Аман болыңдар, бүкіл қазақ елі аман болсын, Құдайым. Келіндер тату ма өзара бір-бірімен? Байланыс үзіліп кетіпті, өкінші көрей. Негізі, енелер не себепті келіндерді ұнатпайды, иә? Мысалы, әртүрлі жағдайлар болады. Солардың ішінде бірнеше бір әріптестеріміз бір себебін тапқан секілді. Соны оқып шықсам қалай қарайсың. Енді әрбір ана қызынан көрі ұл балаға жақын болады, иә? Керісінше әкелері қызына жақын болады, иә? Мамасының баласы, папасының қызы деп айтады ғой. Сондықтан да болар, кейбір аналар ұлына өзінен артық ешкімді бір жолатқысы келмейді, яғни өзінен артық ешкім оған бір қарай алмайтындай сондай сезімде болады. Өз құшағында өсірген баланы өзгенің қасынан, өзге ортада көру кейбір аналар үшін ауыр. Мұның барлығы тым сезімталдықтың әсері, тым қатты жақсы көруі, еркелетуі баланы. Бұл себепті кейде мен де ойлайым, мысалға өз ұлымды қатты жақсы көрем, кейін мен қандай ене болады екем деп, ондай ойлар менің де басыма қонып жатады. Енді екінші себеп ол биологиялық себеп деп жатады. Балалар өсіп өз жартысын таңдап отау құрған уақытта олардың анасының жасы келе бастайды, иә? Қартая бастайды. Ал адам, әйел адам жаңағыдай жас келе, әйел адамның ағзасында түрлі өзгерістер болады, гормональдық өзгерістер. Ол жаңағыдай адамның көңіл күйіне әсер етеді, мінез құлқына әсер етеді. Сондықтан да ашушаң болуы мүмкін. Бір болмайтын нәрсеге бір ренжіп қалуы мүмкін. Оны да ескере білу керек. Тағы да бір себеп ол өзінің ұлына тең көрмеу. Қарға баласын әппағым демекші. Әрбір ана балаларына тек жақсы нәрсені тілейді, және де бір баласын кейбір аналар болады ғой, ол деген сондай, ол керемет деп, бір ерекше бір тым дәрежесін биік көтеріп жатады. Ал жаңадай келінін, яғни басқа үйдің қызын оған тең емес ол дегендей, сондай ойлар негізі себеп. Бұл жағы барлығын айтып болдыңыз ба? Енді сол себепті де баласының таңдауын әркес қадағалап, таңдаған адамы соған лайықты ма, жоқ па деп қарайды екен. Айнұр, енді білсең, біз тақырыптан тыс әр бейсенбі сайын іздеу салатынбыз. Іздеймін сені, Айдары. Соған бізге келіп түскен хат бар екен, соны оқи кетейін. Сәлеметсіздерме таңғы хабар ұжымы. Мен Қарағанды облысы Сәтбаев қаласының тумасымын. Қазір Нұрсұлтан қаласында тұрамын, дейді. Аты жөнім Дос Мұхамбетов, бір дауыс Әлімжанұлы. Жасым 66-да. Сіздердің бағдарламаларыңыз арқылы әскерде бірге болған Аяпов Ыдырыс деген досымды іздеймін, дейді. Біз 1973-75 жылдар аралығында Молдавияда Тирасполь қаласында саперный батальонда әскери борышымызды өтедік, дейді. Бір білетінім ол Түркістан жақтағы Төрткіл ауылынан деп жазған екен. Түркістан облысы Ордабасы ауданы Төрткіл ауылында тұратын Аяпов Ыдырысты іздеймін деп жазған екен. Әскерде бірге болған досын іздеп жатыр. Егер мынау қарасаңыз, экранға назар аударыңыздар, дәл қазір экранда суреті берілді. Досын Аяпов Ыдырысты, яғни Түркістан қаласында тұратын кісіні досын іздейді. Егер көріп отқан болсаңыз, яғни көзілдірік таққан кісіні іздейді. Егер көріп отқан болсаңыз, біздің таңғы хабар ұжымына, таңғы хабар бағдарламасына хабарлассаңыз әбден болады, құрметті. Аяпов Ыдырыс Мырза. Хабарласыңыз, сізді досыңыз, бауырыңыз іздеу салған екен. Ал бағдарламамызға жалғастырамыз. Ене мен келін арасындағы
кекілжің дейміз ба, даудамай дейміз ба. Айнұр, барлығың үш, енді жаңа сен әр бағдарлама сайын өзіңнің енеңді мақтап айтып отырасың. Өткенде бір бағдарламада енеңе қоңырау шалып, енеңмен сөйлестім. Өзім сөйлестім, сен де сөйлестірдім. Бір екеуінің арасында, ене мен келіннің арасындағы бір татулықты көрдім да. Болашақта сен қандай ене боласың? Өзің қалай ойлайсың? Мен негізі перфекционист дейді ғой, барлық нәрсенің тіп-тиянақтай болғанын жақсы көретін адаммын да. Өзім ме келгенде де сондаймын, және де үйдегі бір нәрсен, бір үйді тазалағанда, бір нәрсенің ішін қуысын жуғанда, бір жиі жасамасам да, сирек жасасам да, бірақ тіп-тиянақтай жаңадай жасаған жақсы көрем. Үйде енді бала күтушіміз бар ғой, мен жұмыста болғанда балаға қарайды, кейде шүкір үй қызметімен де көмектесіп жатады. Кейде айтам, мына жерді бүйтпедің, мына жерді сөйтпедің деп, сосын іштей ойлаймын, мен тура бір енесі келіне айтып отырғандай, мен қандай ене болады екем деп ойлаймын, мен кәдімгідей ұлым ер жетіп жатыр ғой, құдайға шүкір. Енді тұрсам енді барынша заманауи болуға. Дәл қазір әңгімеңді әрі қарай жалғастырамыз. Айнұр, дәл қазір бізде шағын ғана жарнама бар екен. Құрметті көрермен, экраннан алыстамаңыздар. Қызықтың бары алды. Алдағы уақытта қызықты сұхбат болады. Біздің қонақтарымыз келеді. Қызықты әндер, қызықты бейнебаяндар. Әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Сәл ғана шағын ғана жарнамадан кейін. Керемет көңіл күймен Айнұр екеуміз бағдарламаны қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, сіздің де көңіл күйіңіз барынша көтеріңкі болсын. Ене мен келін арасындағы тақырып, енеге не істесең алдыңа сол келер деп жатырмыз. Біздің инстаграмдағы әлеуметтік желіде көрермендеріміз не деп жазып жатыр екен, оқи кетейін. Рас, өте қатал енелер бар, оның қаталдығының пайдасы тимесе зияны тимей деп ойлаймын, ол да бір мектеп қой деп жазған екен, Дина Анартаевна жазыпты бұл хатты. Ене деген бір қадың үлкен мектеп қой, сол мектепте жақсы оқу керек, озат болу керек, ененің айтқанын тыңдаған келіндер жаман болмайтына сөзсіз ғой. Қалайсыңдар, Асылат Айнұр дейді, жақсымыз, өзіңіз қалайсыз, қалайсыздар, барлығы жақсы. Сіздерді көріп қуанып кеттім деп, Лаура жазған екен, рахмет сіздің де осындай хатыңызды көріп біз қуанып отырмыз. Ене, ене деп әсірелемей, бермеу керек келінен деп болады, таяқтың екіші бар деген дейді Дина хатын толықтырған екен. Әрине дұрыс айтасыз, қалайсыздар дейді, жақсы. Ассалаумағалейкум, мен өскесін келіншек алам ғой, маманы сыйлайтынын алам дейді. Қандай керемді, кішкентай бүлдіршін жазып отыр ғой, мен өскесін келіншек алам ғой дейді. Маманы сыйлайтынын алам дейді. Дұрыс, анаңызды сыйлайтын келіншек алыңыз. Менің атам 86-да, апам 81-де. Өзімнің екі балам үйленетін болып тұр. Оларға мен үнемі айтып отырам, келетін келіндерге алдын ала айтыңдар. Екі ата, екі енең болады деп, ертеңгі күні шошып жүрмесін дейді. Шошитын ештеңесі жоқ. Сондай бір қарты бар үйдің қазынасы бар деген. Үлкен атасы болса, апасы болса, қандай керемет қайта соксілерге шәйім беріп, тамағын беріп, соксілердің батасын алған келін ешқашан жаман болмайтын сөзсіз ғой. Сөзімді бөлеге тейінші, осы жаңа хаттан туындап жатыр ғой, алдынала айтып қойыңдар деп. Осы көп нәрсе жігіттерге байланысты негізі. Сосын мысал қыздар да білмеймін, оның барлығы жаңа дәстүрдің әлсіреуінен шығар, бұрынғыдағыдай дәстүрге қатал емеспіз ғой. Қыз-келіншектер мысалға біледі, бір үйдің кенже баласына тұрмысқа шығып жатқанын біледі. Енді кенже бала ол қашанда қарашаңырақтың иесі ғой. Жоқ, үйленіп алады. Сосын кейін әңгіме шығарады. Мен ата-енемен бірге тұрмаймын деп әңгіме шығарады. Анау жалғыз бала? Жалғыз болмаса да енді кенжесі. Ие. Енді қайда бара жатқанын білді. Кенже ол бала екенін білді. Солай екі жас өз ара алдын ала келіспейді, осы мәселелерді көтермейді, ой бай сүйдім күйдім деп сол махаббатпен үйленіп алады да, кейін шығады. Махаббат ол мәңгі емес, махаббат жаңағы бір үш жыл деп айтып жатады ғой, үш жыл болмаса да... Сонда махаббаттарыңыз бітті мәне сіздердің? Жоқ, махаббат ол жаңағы бір-біріне андай
бөлек махаббат болады ғой енді басында. Бізде бір ағайымыз айтқан, махаббат деген сезім сол 3-4 жылда бітеді, одан кейін ары қарай махаббаттан да керемет сезім бар, ол сыйластық деген сезім. Сол сыйластық деген ол махаббаттан да күшті деп айтқан. Сондай бола ма шынымен? Иә, сол ғой, махаббат деген ол махаббат қалады дейді ғой әйтеуір. Уақытша сезім ғой жаңағыдай. Суығы басылмай. Иә, иә, біріңді көруге асық болып тұрасыңдар. Ал кейін бірге тұрғаннан кейін немене асығасың? Күнде сол адамды көресің, сөйтіп-сөйтіп бала шаға пайда болады. Оның бір жағы тұрмыс-тіршілік, туған-туыстар, жаңағыдай түсініспеушіліктер арадағы, соның барлығы араласқан кезде махаббат лапылдап тұра береді дейсің бе? Махаббат кішкене екінші планға ысырылады. Иә, жаңа өзің айтпақшы, сыйластық басталады. Сол кезде шығады мына әңгімелер. Мен жаңдай ата-енеммен тұрмаймын деген. О баста барлығын екі жас әр қарай жеткізбей, өздері өзара шешіп алу керек. Келсесің бе, я келсең, келіспейсің бе, жоқ, жарайды онда. Оған жігітте алдын ала негізі шешіп алған дұрыс сияқты, сұрақ қойып, мен осындай үйдің кенжесімін, немесе үйдің жалғыз ұлымын. Мен ертең өмірімнің соңына дейін ата өзімнің әкешемнің қасында тұрамын. Егер сен соған келіссең, келістің, келіспесең жолың ашық деп айту керек сияқты. Сол ғой, бірақ біздің жігіттерге бәрібір ме екен? Жоқ, сүйдім, кидім деп жаңа қызға үйленіп алады ғой. Сөйтіп жамса кейбір оқырманымыз жазып жатыр ғой. Әйел үшін анасынан анасын шығарып салып жатады. Енді ол масқаралықтың ең биік шыңы ғой енді. Ондайдан сақтасын. Бір хат оқып үлгерейін. Қайырлы таң, хабар ұжымы, таңғы хабар ұжымы, Қордайдан сәлем, Бетқайнар ауылы, Тенелбаевтар, отбасы, Мұхтар және Серкүл дейді. Баршаңызға сәлем жолдаймыз, құрметті көрермендер. Тағы да бір хатты көзім шалып қойып еді, соны қазір тауып алайын. Әзірше бейнебаян тамашалайық, одан кейін хаттарды ары қарай жалғастырамыз. Сіздер хат жазуды тоқтатпаңыздар, байланысқа шықсаңыздар да болады. Байланыс нөмеріміз 8-727-376-0008. Бұл таңғы хабар. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, біз жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз ене мен келін арасындағы қарым-қатынас туралы. Яғни бүгінгі таңда мойындау керек қой енді, бұрынғы замандағы да емес, ене мен келін арасындағы қарым-қатынас, оған не себеп екен, айтарыңыз бар ма, ақыл өсиетіңіз бар ма? Жас буынға, жас қыздарға, келіншектерге хабарласыңыз, пікіріңізбен бөлісіңіз. Мына жақта осындай Айнұрдай келіні бар, ата енесі бақытты ғой, құтты болсын атаңыздың туылған күнінде құттықтап жатыр. Сіздей келіні бар, қандай бақытты деп жатыр. Ата енеңіз бақытты ма, сіздей келіні бар? Қосыласып па? Толық бақытты деп, жоқ, айта алмаймын, мен бір өзімді керемет, супер келіншекпін деп айта алмаймын. Мен де еркелейім кейде, келінің міндеттерін толық атқармайым, я мойындайым. Мойындайсың, я мойындайым. Сондықтан десең, хабарласқан көрермен бар екен, қайырлы таң, сіз хабардасыз. Я, я. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам, қалдарың қалай. Берікбай аға қалайсыз? Қайырлы таң. Жақсы, жақсы. Берікбай аға тақырып бойынша әңгіме қозғайық. Я Алла, мынау тақырып бойынша өте жақсы тақырып айтып жатқандар. Мына бір үйді бақытты қылатын, болмаса бақытсыз қылатын сол мына келіннің негізі түсінігі ғой. Иә. Мынау қазіргі кезде адамның екі түрі бар екен. Түсінігі терең адамдар және түсінігі саяз адамдар деп. Мына бай болсаң да дәулетті болсаң да түсінігің саяз болса өмірде бақытқа жету қиын екен. Түсінігің терең болса кедей болсаң да бай боласың, бай болсаң да бақытты боласың. Сол сияқты мына үйге келген келіннің түсінігі терең болса өте бір сізге берген бақыт дәулет қой. Мына келіннің аяғынан деп атады, келіннің түсінігі терең болып үйде бақыт дәулет әкелсе өте бір жақсы нәрсе. Е алла деп. Ал енді мынау сіздердің мына беріп жатқан хабарларыңыз күнде көрем, мына арасында клиптерді көріп отырамын. Алдында жүрген клиптеріміз енді маған ұнама түсіну керек. Мен қазақша емес, орысша емес, бір ән айтып әйтеуір. Ой бұл. Алла, сонда клиптеріңіз таңдап таңдап әдемісіз десеңіздер жақсы болар еді.
болды, ғарет дейміз. Жақсаға ескереміз. Жақсы сіздерім. Рахмет, аман болыңыз. Жақсы, аман болыңыз. Еннау, Айнұр, кішкене әзіл әңгіме күлмекке жақсы дейді. Менен бір анекдот болсын онда десең. Жоқ, енді бұл негізі. Бұрында айтатын еқ қой. Бір күні, енелер, енді ене болып жатыр ғой, ене мен келін арасындағы. Бір күні енелер қауымы мен келіндер қауымы бірігіп демалысқа шығыпты. Қапшағайға. Сөйтіп, Қапшағайға демалысқа шығыпты. Енді суға келген ғой енді. Сөйтіп, енелер қауымы бір бөлек қайыққа мініп, келіндер қауымы бір бөлек қайыққа мініп, Қапшағайда демалып жүрді ша енелер мен келіндер. Сонымен аяқ астынан, енді Алматының ауа райына сенім жоқ қой, аяқ астынан дауыл тұрып, анау неде Қапшағайда толқындар пайда болып, енелер мінген қайық суға аударылып кетті. Сонымен жағы келіндердің бәрі қуанып атыр дейді. Алақай, енемізден құтылдық ау. Енемізден құтылдық ау деп барлық келіндер қуанып жатса, бұрышта бір келін жылап отыр дейді. Менің енем, менің енем деп жылап отыр дейді. Сөйтсе жақ қасындағы келіндердің бәрі айтыпты, әй, неменеге жылап отырсың? А, енең суға батып кетті, қуанбайсың ба қайта? Күнде азында алтта оятады, ерте тұрғызады. Күнде ұрса береді, ұрса береді. Неменеге жылап отырсың? Қайта қуанбайсың ба десе, жа, келін, менің енем, менің енем бүгін үйде қап кетіп еді ғой деп айтады дейді, жаға келін. Сондықтан ондай болмасын, құрметті келіндер, енелеріңізді құрметтеңіздер, енелеріңізді бағалаңыздар. Қалдырмай демалысқа бірге алып жүріңіз дейсіз. Иә, бірге алып, бірге демалып жүріңіздер, кім біледі не болатынын. Хабарласқан көрермен бар екен, қайырлы таң. Мүмкін жолыңыз болып қалды. Қайырлы таң, сіз хабардасыз. Әрине бәрі. Саламатсыз. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Таң жарық болсын. Мына мен бүгінгі тақырыпты айтайын дедім. Енді ол ене болса да ана. Әрине. Ана болғасын құрметтеу керек. Ол жігітке байланысты. Үйдегі жігітке байланысты алған. Жігіт анасын сыйлап тұрса, келін де анасын сыйлайды. А келін қандай болсын, шыққан ұясынан байланысты. Оның анасы тәрбиелеу керек. Өзін анан қалай, жігіт анасын солай деп. Ол заман емес, адам өзі бұзылады. Өте дұрыс айтасыз, мен де Асқатқа айтып жатқаным сол ғой, көп нәрсе жігітке байланысты. Анасына да, енесіне де бірдей жаңағыдай сыйластық көрсетіп, екеуінің тату өмір сүруіне кәдімгідей өзі бір амалын жасау керек. Иә. Айнұр, енді жаңа біздің көрерменіміз ағамыз айтты ғой, бір бейнебаян бір көңіліме жақпай қалды, ұнамай қалды деп. Енді барша көрермендерімізге бір ұнайтын бір бейнебаян ұсынайық. Мүмкін барлығыңыз ұнататын боларсыздар. Негізі таңғы хабар бағдарламасының бейнебаяндар сондай керемет. Сол бір керемет бейнебаяндардың біреуін бірге тамашалайық. Құрметті көрермен, таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Естеріңіз болса, естеріңізде болса, біздің таңғы хабар бағдарламасы Хабар Старс байқауын жариялаған болатын. Осыдан қаншама ай бұрын ұйымдастырдық. Енді сол байқаудың 31-ші желтоқсан күні жеңімпазын анықтаймыз. 3-1-дей орын бар. Яғни 300 мың тенге ақшалай сияқымыз бар. Әр жеңімпазға. Әр ғайсына. Сондықтан бізге 10 үміткер іріктеліп алынған екен сол байқаудан. Соның 2-еуін айта кетейік. 1-ші қатысушымыз Қуаныш Шәкіров. Ол байқау барысында Құрмаш Махановтың орындауындағы танымал болған кезесумен қоштасу әнін орындаған екен. Және 2-ші қатысушы Тұрсынай Әлібек қызы. Инстаграм парақшасында ол өзін жетігенші, қазақ аспабын насихаттаушы деп таныстырған екен. Енді сол екі бірдей қатысушының, енді айтып өттік қой жаңа, 10 бірдей қатысушы үміткер, солардың бір-екеуін тамашалайық. Қысқа шағана. Иә, қысқа шағана. Иә, көрек, қазір экранға шығаратын болады. Біздің әртестеріміз, тамашалаңыздар, егер дауыстары ұнап жатырма, ойларыңызды пікірлеріңіз айтсаңыздар болады. Көрдің бе, біздің таңғы хабар инстаграм парақшасына жариялады ғой осы 10 үміткерді. Иә, инстаграм парақшамызға таңғы төменгі сықша хабар инстаграм парақшасына 10 үміткерді жарияладық. Арасында өзіңізге ұнағандар болса, комментарий жазып, лайктарыңызды аямаңызды. Иә, себебі шешімде солай қабылданады ғой. Әділ қазының дауысы және де көрермендердің комментарийлері мен басқан лайктары барлығы есепке алынады. Енді бірге тамашалайық.
комментарийга басымдык бермейди экенбиз. Казар алкасы аныктайды. Казар алкасын таңдоо боюнча аныкталады. Экранга жиберсеңиздер. Девушки, подружки ваши. Торсунай Альбек кызы. Кайрат. Турсунайдың видеосы маған ерекше ұнады. Ерекше арнайы осы біздің байқауға қатысу үшін осындай керемет видео түсірген екен. Шынымен солай мекен әлде бұрын түсірілген бе екен? Мен солай ойлап отырмын, арнайы таңғы хабар бағдарламасына біздің хабарсарс байқауына түсірген шығар деп ойлап отырмын. Енді қалған келесі бағдарламаларда көреміз. 31 желтоқсан күні жеңімпазды анықтаймыз. 10 үміткер 3 орын болады бізде. Әр қайсына 300 мың теңге ақшалай сыйлығымыз, сыйақымыз дайын. Айнұр, сосын осы айтпақшы, 10 үміткердің арасынан көрермен көзайымын да анықтайды екеміз. Оған да біздің арнайы сисиапатымыз, бағалы сыйлықтарымыз дайын. Енді жаңа айтып жатсың ғой, комментарийлерге көп сүйінбейміз деп, бірақ десе де менің ойымша сол қатысушыларға өте жақсы қолдау болады. Олар оның барлығын оқиды, шабыттанады, сондықтан да жылы лебіздеріңізді аямаңыздар. Ұнаған үміткердің видеосының астына жылы лебізіңізді, жалпы қолдау сөздеріңізді жаза кетсеңіздер. Нұр үстіне нұр. Нұр үстіне нұр төгілсін дейсің ба. Сонымен Айнұр, тақырыпқа оралайық. Жалпы бір инстаграмда, енді әлеуметтік желіде сенің кілем жуып жүрген видеоңды көріп енді сұрап жатырмыз. Сонда басы қасында қанша кілем жудың сонда? Негізі көп жуған жоқпын, екеуін жуған шығармын, әр қарай оны жалғастырды ғой. Енді үйдегі абысыным бар, көмектесті, қыздар көмекші, одан кейін негізі кілем жуғанға кәдімгідей жігіттің, ер азаматтың күші керек екен. Байқаған біздің жаңағыдай әлсіз ысқылағанымыздан кірі ашылмайды екен, сөйтіп отағасын шақырдық. Көбіне сол кісі жөді кілемдерді. Көбіне сол сұлап дізе. Шыны керек. Айнұр, бұл сұрақты сұрап отырғаныз. Мақтап қоямыз ғой. Ой, сіз жоғандай болмайды біздің жоғанымыз деп. Бұл сұрақты сұрап отырған себебім, Айнұр, меніңше жанұяда ене мен келін арасындағы түсініспеушіліктер көп жағдайда келіннің үй қызметіне үлгермеуінен болатын сияқты. Қалай ойлайсың? Солай деңіз. Ойбай. Үйдегі тірліктерін үлгермейді. Енді бұрынғы заманның келіні мен қазіргі заманның келінін салыстыруға болмайды менің ойымша. Қазіргі заманның келіндері оқиды, білім алады, жұмыс істейді, көлік айдайды, балаларды жан жаққа жаңадай кружоктар дейді ойынды, үйірмелерге апарады. Әрине, бұрынғыдағыдай үйде отырмаған келінің жаңадай уақыты азаяды, барлығына үлгеру енді мүмкін емес шығар. Айнұр, осы орайда мен саған кеңес бере кетсем, ғалымдар мәліметінше нақтылықтың болмауы көп істің уақытында жасалмауына әкеліп, соның салдарынан бітпеген жұмыс көбейе береді екен. Ал ол уайымға және күйзеліске әкеледі, сондықтан уақытында бәріне үлгерудің денсаулыққа да пайдасы бар екен. Бір жағынан енеңіздің де көңілінен толықтай шығатыныңыз сөзсіз. Сондықтан барлығына үлгеру керек қазір. Қаланың келі, бұрынғы келін қандай, қазіргі келін демей-ақ, барлығына үлгеруге болады. Сондықтан бірінші ененің көңілін табу керек. Бірақ, бұрындары енді келіндер таңертең ерте тұрып сиыр сауса, нанды пісірсе, кірді қолмен жуса, қазір оның барлығын үйдегі техника жасайды. Бір жағынан қолы ұзарды, бірақ екінші жағынан мына жақтан басқа шаруалар шығып тұрады да. Соны айтам. Енді бір осы орайда бір бейнебаян тамашаламаймыз ба? Жәре. Құрметті көрермен, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Айнұр, жаңа жылға негізі әйелдеріңізге, жалпы бір-бірлеріңізге сыйлық жасаған дұрыс па деп сұрап едім, барлығы жазып жатыр. Әйелдерге сыйлық сыйлаған ешқашан артық болмайды, сыйлық сыйлаңыздар, жасаңыздар, жігіттер қауымы деп айтып. Сондықтан негізі әйелдер қауымына, аналарымызға, қыз келіншектерге жаңа жылда ғана емес, 8 наурызда ғана емес, әрдайым сыйлық сыйлап тұрсам, себепсіз сыйлық сыйлағанымыз артықтық етпейді. Сондықтан жаңа жыл келе жатыр, әйелдеріңіздің көңілін тапқыңыз келсе, енелеріңіздің көңілін тапқыңыз келсе, сыйлық сыйлаңыздар, құрметті көрермендер. Қонақ шақырайық деп жатыр, қонақ шақырайық. Бізден бірге болыңыздар.
Құрметті көрермен, таңғы хабардың студиясында қобызшы, ұстаз, әнші, сазгер Роза Құспанқызы келіп отыр. Роза апай, қош келдіңіз. Өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Қалай сіз, денсаулығыңыз қалай, барлығы жақсы ма? Құдай деп айтып бер. Иә. Жүріп жатырмыз. Иә. Апай, енді мынау бүгінгі тақырып бойынша бірден сұрақ қойғым келіп отыр. Иә. Бүгінгі тақырып жа ене мен келін арасындағы бір кекілжің, бір даудамай бітпейді ғой. Өзіңізде қанша келініңіз бар? Менде бір келінім болды. Ол кісі 63 жас. Осы биыл жылы болады, қайтыс болып кетті. Төрт немерем бар, екі шөберем бар. Оо, бақытты жесіз ғой. Иә. Мен биыл 85 жасқа толдым. Өмір жасыңыз ұзақ болсын, апай. Енді сол немерелердің... 85 жастасыз ба? А? 85 жастасыз ба? Мәссаған. Жас көрінесіз. Иә, жас көрінесіз. Рахмет. Мен өзім туған жерімді айтуға бола ма? Әрине, бәрін айтыңыз, апай. Айтыңыз. Бірінші рет келіп отырасың, кішкен қобалжу бар енді, бірақ ол өнердің адамдар қобалжуға тиісті. Әрине, дұрыс айтасыз. Творческий қобалжу дейді ғой. Мен Орал облысының Фурмын, бұрынғы Фурмын районы, қазіргі Жалпақтал, Касалыққа қарайды, Қарасу советінде 1936 жылы соғыстан алдында туған баланың. Бірінші рет осы 54-ші жылы сол Ғиният Қобашев атындағы, Молдашев атындағы 10 жылдықты бітіріп, 54-ші жылы өзімдің мектептестерімен бірге әнші болуды армандап. Иә. Консерваторияға келдім ғой. Иә. Консерваторияға келіп, жас балаларымыз жөнін білмейміз ғой енді. Сонымен ертең әннің байқауына барып, экзамен тапсырулардың алдында жаңағы жолдас қыздарымен мороженое жеп қойдым. Мороженое жеп қойып, әнге түсілмей қалдым. Тамағымызға салқын кеп қалған екен ғой. Қабат деген ай. Сонымен енді күйзеліп, өзі мен жалғыз адаммын. Әке шешем сол мына Қарасуда болатын. Шешем ол кезінде, соғыс кезінде өте ауыр кез қой. Жалғыз сиырдың бұзауын сатып, мені әнші болам дегесін жіберген. Енді түсе алмай қалдым, енді не бетімді айтам деп жылап тұрдым. Шыны керек. Сосын сол кезде жаңағы қазақ өнеріне жаңадан бастап уже қалыптастырып жатқан кез ғой. Ахмет Жуанов ұлтаспаптар бөлімінің меңгерушісі, ұстаз, композитор, академик. Ол кісі айтты, қарағым, мынау қобызға түсе түс. Қобыз ата бабамыздан қалған аспап. Аспап қой. Деп соны ұсынды. Амал жоқ, осы түсіп кеттім ғой. Біріншіден мен ол кісілерге өте рахмет айтам. Өзім ол кісілерді өте сыйлаймын. Себебі мына кісілер біздің 54-ші жылы келгенде мына кісілердің бәрі кафедра мүшелері болды. Қай жылдар еді бұл? 54-ші жылы. 54-ші жылдар ғой, иә? 54-ші жылы Народный ұлттық аспап несінің бөлімінің ұстаздары. Композитор Төлебаев та бар, Қамиди бар, Мұқыш ағай, Мұқитып бар, Мұқитып ағай, бәрі отыр. Осы кісілер менен ден сабақ алдым. Мен бірінші айтайын дегенім, ұстаздарыма рахмет айтқым керек. Бұл дүниеде жоқ болса да, аруақтарына бас иемін аруақта. Бірінші жаңағы бізді деге жаңағы ұлтаспаптар бөліміне 7 бала алды. Екеуі ұл бала, 5-еуі қыз бала. Қобыз класын ашып атыр екен сонда. Соның бірі болып мен түстім. Сонымен жұмысымыз жаман болған жоқ. Құдайға шүкір. 60-шы жылы консерваторияны бітірдім. 75-ші жылы осы қаладағы музыкальный неден
номер жүріп бір Прокофьевтіндағы музыкальный мектептен қобыз классын аштым. Ол қобыз классын ашатын болғасын, оғанда оқитын оқушылар керек қой. Ол кезде қазақтың ұлттық несіне аспабына үйренімдеушілер керек деген сияқты. Сол кезде 12-ші мектептің директоры, сол кездегі социалистік еңбегері Рафика Бекенова, Нұртазина деген апайымыз мені құша жайып қарсы алып, өзінің анау мектебінен бір класс берді. Музыкалды мектеп мұна Шепшенкі менен Мейірі көшесінде. Қобыз менен көтеріп, жаңа оқушыларым экзамен тапсырғанда аяққа барамыз, мұны аяққа сабақ аламыз, сөйтіп жүріп. Бастадым. Роза Бағланова апамызбен бір сахнада өнер көрсеткен екесіз. Оны әдей сендерге рахмет айтайын деп келдім. Кеше 18-і менен 19-і күні киносын көрдім. Баяғыдай ойнаған кісілер, енді музыканттар да өзгерген, нелер де өзгерген, ойнаушы кісілер де. Бірақ апайдың образын жақсы берген, соған қуандым. Сол бір кездерді еске түсіріп? Сол бір кездерді еске түсіріп, ол кісінің маған істеген жақсылығы көп. Себебі рахмет айтқым келеді. Жақсының жақсылығын айтсаң, нұртасын дейді ол. Әрине. Мұна бұрын радио комитет Мейірі көшесінің қасында болды ғой. Бір жаңағы ол кісі мені қобыз ансамбліне алды. 63-ші жылдары қазақтың домбыра қобыз аспабынан құралған шағын ансамбілі болды. Сол ұлттық инструменттен құралған. Сонда мен қобызшы болып істедім. Көріп отырса, Сәбира деген бір қызбен екеуіміз қобызшы болып істедік. Сәбира, сәлем айтам. Сол кездегі музыканттарға, енді бар болса. Роза апай. Апай, сонда... Енді біздің кешімізген, бүгінгі тақырбымыз ене мен келін жайында. Сізге сұрақ енді, бүгінгі заманның келіндеріне көңіліңіз тола ма? Бұрынғы келіндермен салыстыруға келе ме қазіргі келіндер? Енді заман өзгерді ғой қазір айналай. Бұрынғы заманның келіндері әр жерде әр түрлі. Мен өзі Запыттамын, Оралдан. Анау-нау кішкене нелерге Россияға жақын болғасын. Дәстүрлерді онша білген жоқсыз ба? Дәстүрлерді білмеді қойды. Бірақ өзім келінім түсірдім. Жаңағы келінім 63 жасында бейіл жылға толады қайтыс болып кетті. Одан екі немерем бар. Бір ол, бір қыз. Төрт немерем, екі шөберем бар. Солар үшін өмір сүріп атырым. Енді қазақ өнерінде келіп, жаңағы өзіміздің, мен мұны айтайын дегенім, консерваторияда фольклорный кабинет деген бар. Қалық қазыдасын жинайтын. Сол ән күймірасын жинақтаушы, оны Ахмет Жуанып басқарып ашқан болатын. Сол кабинетте 20 жылы жұмыс істедім. Бейіл жаңағы 85 жылдығыма келіп, олар құттықтады. Рахмет айтам. Роза апай, енді Ахмет Жұбановтай, Латиф Хамиди аталарымыздың көзін көріп, сол кісілерден білім алған, сізді негізі бақытты жан деп білем. Біз енді оңдай бақыт бізге бұйырмады, біз тек сол кітаптан ғана сөретін көреміз. Енді ол кісілерден білім алған, сізде керемет ұстасыз деп білем. Мұнау енді таныстырып өтейін, мұнау өзімнің өмірім мен өнерім, бұның үшінде мұна кітаптардың бәрі жазылған. Мұнау енді жаңа қобыз класын аштым дедің ғой, музыкалды мектептен. Оқытатын шығарма керек, балдарға программалы түрде сабақ беру керек қой. Сондықтан мұнау жаңағы сол кездегі жас композиторлардың несін? Апайына кітаптарыңызды біздің көрімендерімізді көрсін деп көрсетейін деп жатырмын. Көрімендерге көрсетейік. Біздің Роза апайымыздың қандай керемет кітаптары бар. Қандай керемет. Бұл неде жаңағы программалы түрде
Бірінші класстан төртінші класқа дейін қазақ әндерінің нелері, мелодиялары, үйтеттер, Құрманғазының, Тәттімбеттің, күйлердің ден примерлері бар. А енді мынау ол өзім өмірім туралы, жаңа ұстаздық нем. Ішінде ұстаздар... Мына кітабыңыз ғой, иә? Мен бар, иә. Берем саған. Подарю. Иә, қандай керемет мына. Бұның ішінде мынау өзім шығармашылығымда бар. Мына Роза апай. Иә. Қаһарман. Айта кетейін, 57-ші жылы біз студент несіменен оркестрмен Москвада фестивалға қатысқанбыз. Сонда мен бірінші рет Роза апайды көрдім. Арманым болатын. Иә. Бүгісінің жақсылығын айта кетпеске болмайды. Әрине, әрине. Мері көшесінде жаңағы бар ғой, радиокомитеттің көшенің арғы жағында бір барақ үйлерде маған бір көміт үй алып берді Роза апай. Роза апай. Себебі гастрольден келсек, мен бала шағам, мамам жоқ. Квартирде квартирде көшірген кезіміз ғой. Соған етті министерствіден бірақ шықты, ерте өрінгенде апарып. Қандай керемет. Осының жақсылығы өте көп көрді. Әрине жақсылығын айту керек. Иә. Сосын бір қызығы. Жаңа Пақтаралға бардық, Пақтаралда концерт қойып жүрміз ғой. Иә. Сонда бір неден екінші неге барамыз жаңағы күнде. Ана шофер айтты, былай айналып жүрсек, бір екі сағаттай уақыт кетеді. Былай өтсек, мына өзеннен жарты сағатта барамыз деді. Иә. Түсіп кеттік, ортасында барғанда машинаның оты сөніп те қалды ғой. Иә, қабат дегендей. Иә. Роза апайды шығарып, мені шығарып, Сәбираны шығарып, айтып, не керек, сонда бір қызық оқиғалар болды. Иә. Роза апай, енді сіздің әңгімеңіз. Сонда айтып, айтатын, мен Белуардан су кешіп жүріп, ән шырқағанмын деп. Мен сол несінен көрдім, мына киносынан көрдім. Ол кісі соғысқа да қатысқан. Иә. Мына жерде несі бар екен. Иә. Тамаша. Иә. Роза апай, енді бізде кешірім сұраймыз, уақыт кішкене шектеулі еді. Бірақ сіздің әңгімеңізді тыңдап отыра бергіміз келіп отыр. Бірақ алдағы уақытта сізді міндетті түрде тағы да шақырсақ келесіз ба? Келем. Келіңіз. Тағы да міндетті түрде шақырамыз. Осындай сіздің сүбелі сұхбатыңызды, әңгімеңізді тыңдауға дайынбыз әркез. Ән айтып бермеймін бе? Кішкене қазір режиссерлардан сұрайын, бола ма? Иә, кішкене ғана бір ән айтып берсеңіз болады екен. Иә. Ол менің әкемнен қалған аманат. Әрине, айта қойыңыз апатай. Айналын қарағым, алтанымай ашысынды көргенде, балқа адамай-ай. Көрмегені көвәйгім, жүзі абылды есен. Жүрмісім жарқан амай-ай. Аққау керім бұрған белім, күнде жиян күнде той, жүрген жерің-ай. Ай-ай сарым сәуіне жаным, сағанғанда қайдеді. Түу, шіркін деудеңіз, қандай керемет. Дауысыңыздан айналдық. Қап со көзде балмұздақ жемегенде ғой шіркін. Әттеген ай. Я барлығы жақсы ғой. Аман болыңыз, апатай. Ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын. Немеренің, шөберенің қызығын көріңіз. Алдағы уақытта міндеттерді шақырамыз. Аман болыңыз. Сізді қатты жақсы көреміз, апатай. Құрметті көрермен, арнамыздың алыстамаңыздар. Дәл қазір әріптестеріміздің дайындаған бейнематериал бар екен. Соны бірге тамашалайық. Одан кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Ине терапиясы адам денесінің белгілі бір нүктелеріне арнайы ине енгізетін Қытай медицинасындағы негізгі бағыттардың бірі. Деректерге сенсек, денеміздің тері астында әртүрлі тереңдікте 600-ден астам нүкте бар екен. Ендеше бұл емшараның қалай жүзеге асатынын арнайы мамандардан білейік.
ине терапиясын әдетте жасы емдейміз. Себебі бұл тәсілдің жанама әсері жоқ. Және ол аурудың белгісін ғана емес, себебін де кетіреді. Бастысы медициналық білімі бар білікті маманға бару. Ине терапиясы қан айналымын жақсартады. Қатып қалған бұлшық етті жұмсартады, жүйке жүйесін емдейтін әсерге ие. Қанша уақыт істейміз жалпы бір инені? Түрлі ауруға түрліше. Мысалы, әдетте 30 минуттай ұстаймыз. Көп жерде ше. 30 минутта бір айланыс негізі түгейді. Ал енді кейбір ұзақ уақыттық аурулар болады біз кейде. Одан да ұзақ уақытты ұстаймыз. Мысалы, 45 минут кейде. Шаншылған инені аракады қозғалтып отырса, емнің күші арта түседі. Сондай-ақ иненің бағытталған тұсы да емнің қай дене бөлігінен нұсқалғанына тікелей әсер етеді. 30 жылға жоқ ине терапевті болып жүрген Әлия Алихан инені еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін салуға болатынын айтады. Ашқарын келеді, біз салмаймыз. Кейбір адамда қатты шаршап былай келеді да, мысалы, ондайларға да біраз шектеу қоямыз. Одан кейін қандай деген кезде, мысалы, тер аурулар болады. Как раз бір іріңдеп тұрғандарға біз салмаймыз. Сондай-ақ ауырып еміз дегенше ертерек қамданып, ине терапиясын қабылдайтын болса, ағзаның жалпы жұмысы жақсарып, күш қуатының артуы мен есте сақтау қабілетінің жақсаруына әсер етеді. Бүгінде аталмыш терапияның күшін арттыруда түрлі әдістер қолданылады. Мысалы, біз суықтан болған аурулардың көбіне қолданамыз. Әйтеуді мынаны. Осыны дюлеу дейді әдетте. Барлық ауру болғанда, мысалы, суықтан болған буын аурулар, одан кейін мына әйелдердің маткасына суық тисе, оғанда оны айрон дейді, соны қолданамыз бұның бір. Бұл енді біздің әгі Хуңғай Сентің дейді, бұл енді физиолитенияға жаттады мынаны тіпті де. Воспалениесін алып, ауырғанын басу үшін көбінесе қолданамыз. Жылу өтеді, бұл енді қатты ұсытпайды, бірақ мынаның бір красный ғой енді бұлай қарасаңыз, әдеттегі неге ұқсамайды, бірақ бұл теріден арғарай 3 сантиметр, 5 сантиметр өтеді бұлай, қыздырып сүйекке дейін бару үшін, бұны көп қолданамыз енді. Әдетте суық тию сынды сырқаттардан толықтай айығу үшін 7-10 күн терапияны алу жеткілікті. Ал жүйке аурулары ұзақ әрі тұрақты емді қажет етеді. Мәселен, Айман Тұрметова жылына 2 рет 10 күннен келуді әдетке айналдырған. Мен ине терапиясын 2018 жылдан өте бастадым, яғни 4 жылдай болып қалды. Қазірде көп көмегін көрудемін. Оған дейін басқа да медициналық әдістерге жүгіндім. Бірақ дәл осы жерде нағыз ем алып жүргенімді сезінудемін. Әсіресе жүйке ауруларына иненің көмегі зор екенін түсіндім. Ендеше көрермен, бізде көрейік, ине енгізу қалай жүзеге асатын. Әлия ханым, бұл инелер бір рет пайдалануға? Тек бір рет пайдаланады ма? Бізде ине адына разы, бір рет пайдаланамыз. Салып болғаннан кейін лақтырамыз. Мысалы, мен әзір сізге ХБ дегенге салдым. Бұл бүтін дененің энергиясын көтеруге арналған. Бұл чи дейді. Түсінікті. Рахмет. Шынымен де құрметті көрмен, ешқандай да бір сезіну болмайды. Денемде ине бар-ау деген ой жоқ мүлде. 5000 жылдық тарихы бар ине терапиясын түрлі сырқаттан ғана емес, жаман әдеттерден арылуға да әсері бар. Мәселен, темекі мен ішімдікке әуес жандар да аталмыш терапиядан соң тәуекелділіктен құтылады екен. Сондай-ақ, ине науқасты емдеп қана қоймай, оның бойындағы ауруға деген қарсылық иммунитетін көтереді. Құрметті көрермен, бағдарламаны қарай жалғастырамыз. Жалпы Айнұр, жалпы негізі енді апамыздан да сұрап жатырмын, жалпы қазақтың келіндері сен үшін қандай болу керек? Мен үшін қазақтың келіндері қандай болу керек? Енді өзің айтпақшы, бәрін үлгеруге тырысу керек, бәрінің көңілін табуға тырысу керек, үйдегі ауызбіршілік, ең алдымен әйелге байланысты ғой, үйдегі атмосфера, үйдің берекеге толы болуы, барлығы әйелге байланысты. Еркек жаңа түздің адамы деп жатады ғой, сондықтан да бала шағаны тәрбиелеу, жаңдай ата енесін бағып қағу, жаңдай барлығының бабын табатын әйел адам. Сондықтан да қыз бала
өз-өзімен жұмыс жасау керек шығар, өз-өзін тәрбиелеу керек шығар. Жалпы, қазақтың келіндері барлық жерде орамалмен жүру керек дегенге көзқарасың қандай? Мен өткенде бір тойда болдық, сол кезде сол әулеттің келіндерінің барлығы, ол мейлі бір келін болғанына 13 жыл болсын, 20 жыл болсын, 25 жыл болсын, барлық келіндері жаңа шаштарын жайып, неше түрлі прическа жасамай, барлығы бірдей әппақ орамал тағып, сондай бір керемет көрініске куә болдым да өз басымша. Содан кейін ойладым, қазақтың келіндерінің барлығы осылай орамалмен жүрсе қандай керемет көрініс болар, керемет болар еді деп. Қазіргі жас келіндер, өзің сияқты жас келіндер негізі көбінесе орамал тақпайтын сияқты. Мейлі ол мақұл, даланы тойды қоя берші, үйдің ішінде де орамал тақпайтын келіндер бар ғой. Неге сол орамалдан қашады деймін да? Орамал қандай жарасады мысалға? Келін деген атқа лайықты болу үшін бір орамал, ол сенің сол келін екеніңді көрсетіп тұрады. Негізі орамал таққан дұрыс сияқты. Келсем, иә. Бірақ тақпаймын десе, иә, әдемі бол, әдемі ғой. Бірақ енді көппен бірге бізде жүрген шығармыз, білмеймін. Ал менде де сондай сұрақ туындайды кейде. Ер адамдарды көремін ғой, ақсақалдар басына тақия киіп алған. Неге біздің сол ер азаматтар басына тақия киіп жүрмейді екен деймін да? Енді ол сіздердің бізге жасаған контратака дейді ғой. Жоқ, жоқ, жоқ. Сондай бір не болып тұр да қазірше? Сондай, жоқ. Неге ол ер адамдар, енді ер адамдар ол тақия киіп жүру деген енді? Неге, себебі ер адамдарға бәрі болады, ал әйелге ештеңе болмайды. Қайтадан сол әңгімеге бара жатыр, иә? Иә, сондай әңгіме отыр ғой, иә. Бірақ енді қазақтың қыздары, қазақтың келіндері міндетті түрде бір орамалмен жүру керек сияқты деп ойлаймын өз басым. Бір әдемі көрініс болады. Дәл қазір бір қазақтың келіндері туралы, қазақтың қыздары туралы бір бейнебаян бар екен, соны бірге тамашалайық, одан кейін бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Енеңе не істесең алдыңа сол келер дейді. Осында керемет тақырып қозғап отырмыз, құрметті көрермендер. Айнұр, тағы да бір сұрақ қойғым келіп отыр саған. Кейбір енелермен интервью болып жатыр ма? Иә, енелермен. Енді сен көбінесе білесің ғой, енді енелермен келіндер саған жақын. Сондықтан қазір кейбір енелер бар келіндермен кәдімгі бір-біріне айтады, келінге айтатынды да айтпайтынды да айтып отыратын, бір-бірімен кәдімгі бір құрбыдай әңгімелесіп бірге сырласатын. Сол жөнде қалай ойлайсың? Мен ойлаймын, ол дұрыс емес шығар деп ойлаймын көбінесе ше. Білмеймін, бір арадағы бір субординация сақталмай қалатын сияқты. Қызымдай көремін деген міне осындай жағдай шығар. Иә, негізі өзіңіз енеңізбен көп сырласасыз ба негізі? Сырласатын жерінде сырласамыз, бірақ мен артық сұрақ қоймаймын, жаңағыдай қазбаламаймын. Өзің айтпақшы, кішкене ара қашықтық сақтаған дұрыс шығар. Баяғыда мамамыз айтып отыратын, мен келін болып түскенде дейді, үйде жандайында пап әкеміздің әпкелері де бар, сіңілер барлығы бір дастархан басында отырады да, шай ішіп отырады. Мен келген кезде әңгімелерін бірден тоқтатып қояды дейді. Ары қарай әңгіме жалғаспайды. Мен орнымнан тұрып кеткеннен кейін немесе кәдімгідей бетіме айтады дейді, сен шыға тұр анаяққа, сыртқа шыға тұр дейді да, есік тарс жауып алады дағыны. Отбасындағы жандай бір келеңсіз әңгімелер болсын, сондай бір проблемаларды өздері шешеді екен, өздерімен өздері ақылдасып, сондағысы келін естімесін деп солай істейді екен. Ол қаншалықты дұрыс? Дұрыс шығар, енді келінге де жақсы емес па ол, қайта басын ауыртпайды. Ондай әңгімеге араласқан сөзі көп ортадан негізі қашқан дұрыс. Сол кезде мамам айтады, сол кезде мен қатты ренжитін дейді, мен бұл әулетке келін болып түскен жоқпын ба, мен неге өздеріне жақын тартпайды, мен бір бөтен адам сияқтымын, әңгімелеріне мені қоспайды, әңгіме айтып отырса мен кірсем болды тоқтата қояды, болмаса мен шығарып жіберіп өздері әңгімесін ары қарай жалғастырады. Сол кезде қатты кішкене ішім бір менен бір бөтен адам сияқты көретін дейді. Сол кезде қатты, кейін барып түсіндім дейді ғой, ол сол өзінің отбасын келіндерге болсын ешкімге білдіртпей өз отбасындағы сондай бір келеңсіз жағдайларды өздері шешіп сол дұрыс екен дейді негізі. Иә, әрине. Иә, одан кейін жаңағыдай бір әңгімелерінде анамыз айтып отырады, алғаш келін болып түскен кезде енем ештеңе жақтырмайтын дейді, барлығын төсекті әдемілеп барлығын жүкті бүй жинап қоямын, тап тазағы бір ретіме күшті қылып жинап қоямын, бірақ енем келеді тағыным төсекті қайттан бұзып тастайды дейді, қайттан өзі әдемілеп жинап қояды екен дейді. Соған да кішкене ренжитін дейді, сөйтсем ол маған берген тәрбиесі екен ғой деп кейін айтып отырады ғой. Негізі ене мен келін барынша тату болған дұрыс қой. Қазір сол баяғы неден шығады, дәстүріміз әлсіреп бара жатыр, дәстүрді көп ұстанбаймыз. Қазіргі келіндер енелерінің мысалға айтқан бір сөздеріне кәдімгідей ренжіп өкпелеп
жататты. Мен мысалға барлығын жасаймын жаңа өзің айтпақшы. Бірақ оның бәрін ескермейді деп. Мен ойлаймын да, ол ененің міндеті ғой, ол айту, мына жерін түзету, тәрбие ғой, енді біліп беріп жатқан тәрбиесі ғой. Ол үндемесе, жүре берсе, былай ол несіне ене, ол жаңа ене деген кәдімде институт, мектеп. Оны қыздар түсінбейді, жүрегіне жақын қабылдайды, бір түрлі оны кемсітіп жатқандай, төмендетіп жатқандай қабылдайды да. Ол негізі олай емес. А, я деп, жарайды деп, андай жеңіл қабылдау керек та. Қатты жүрекке салмау керек. Содан шығады жаңағы өкпе, реніш, менің енем бүйдеді, сүйдеді деп. Қатты мән бермеу керек шығар. Жай, мысалға, өзіңнің анаңды айтып жатады. Мектепте мұғалімдер де, мысалға, тәрбие білім берген кезде айтады ғой, ол бұлай емес, ол бұлай деп. А, деп, а, жоқ, маған мұғалім бұлай деді деп. Айтпаймыз ғой? Иә. Иә, рахмет, апай дейміз. Сондықтан, енеңіз қанша жерден сізге, сізді жаман болсын демейді, құрметті жас келіндер, келіндер. Енеңіз жақсы болсын деп айтады барлығын. Сондықтан, енеге ешқашан ренжудің қажеті жоқ. Ең бастысы, енеңізбен енелер болса келіндеріңізбен тату болыңыздар, сонда ғана барлығы жақсы болатыны сөзсіз. Құрметті көрермен, бағдарламаны ары қарай жалғастырамыз. Дәл қазір бізде жарнаманың уақыты келген екен. Кішкене шағын ғана жарнама болсын, бағдарламамызды деген ары қарай жалғастырамыз. Экран алдынан алыстамаңыздар. Бағдарламаны ары қарай жалғастырамыз, құрметті көрермен. Біздің бір оқырман былай жазған екен. Маған 31-ші... А, бұны ақырке жазыпты біздің тұрақты көрермен. Маған 31 күнгі эфир қызық болып жатыр дейді. Құрметті көрермен, қызықтан құр қалмаңыздар. 31-ші 90 күні біз 4 сағат эфирге шығамыз. Яғни, енді Айнұр екеуміз ғана шықса кезектесіпсақ, 31 күні 6 бірдей жүргізуші эфирге шығады. Сондықтан қызықтың барлығы 31-ші 90 күні болады. 4 сағат эфирдеміз, жеңімпаздарды марапаттаймыз, сондай бір жылды қорытындылаймыз. Я біздің тұрақты көрермендеріміз қонақ болып келеді. Бір керемет эфир болайын деп тұр құрметті көрермендер. Сондықтан өткізіп алмаңыздар. Тек қана 31-ші 90 емес, таңғы хабардың әр бағдарламасын өткізіп алмаңыздар. Барлығы сыйластыққа байланысты қазіргі ата-ене келінді күн сияқты көрмеуі керек. Ақылды келін бәрін өзі реттеп қарап барлық отбасы мүшелерін риза қылып жүруге тырысады деп ойлаймын деп жазған екен. Бұл хатты Тұрлыбек Анель жазған екен. Хатыңызды оқыдым. Тағы да бір хат оқып үлгерейін бе? Әлде Өзбекстаннан сәлем дейді. Өзбекстанға жалынды сәлем. Иә, сонымен ене мен келін тақырыбы мәңгілік. Келін туралы да, ене туралы да жағымды да жағымсыз айтылатын сөздер баршылық. Енесімен бірге тұрып жатқан келіншектерге жаны ашып қарайтындар да жеткілікті. Әрине, ал негізінде келіннің енесімен қара шаңырақта бірге тұрғанның пайдасы мен артықшылығы өте көп. Қандай дейсіз ғой? Иә, негізі Асхат, қолындағы келін дегеннің өзі де мәртебе, иә? Мысалы, келіндер назын айтып жатады. Ой, әкешемізбен, ата-енемізбен бірге тұрамыз деп. Теріс жағын қарайды да, керісінше кез келген нәрсенің оң жағын іздесе адам тек плюстарын көрсе, сол кезде барлығы тату-тәтті өмір сүретін секілді. Әрине, күйеуіңнің сылтын қыдырысы болмайды, үйінде елеңдеп күтіп отырған келіншегі ғана емес, анасы да көзі төрт болатын білген еркек жеңіл жүріске салынбай, жұмыстан соң бірден үйге келеді, артық жүрісті қояды, достармен қыдырысты азайтады, барынша үйіне асығады ғой. Ол рас, өзім айтып едім ғой, жаңадай жолдасым, достармен кейде бір кездесіп қалған кезде, кеш келіп жатса, мамам ұрсат, қайда жүрсің, не істеп жүрсің деп, менің жағымды қолдап тұрады. Мінекей жан, өзің сөзің дәлелі. Ата-енемен бірге тұрған шаңырақта дау жанжал болмайды. Есті еркекте, әйелде, әке-шешесінің көзінше, енді арпылдасып, ұрысып, ошақ басында ұрыс керіс шығармайды, дұрыс қой? Ата-анаңның алдында ешқандай ұрыспайсың, сондықтан да барлығы тыныш болады, ішкі реніштерін өзара жеке бөлмеде жаймен шешуге тырысады. Және тағы да бір пайдасы, күйеуімен қатынасы жақсарады. Ақиқатты сол, өзі өскен шаңырақта тұрғанда күйеуі келіншегін басқаша қабылдайды екен. Өз үйіндегі әйелін өзіндей көреді, жақын тартады, күн сайын жақындығы артады екен. Сондықтан бөлек тұруға асықпаңыздар, бірге тұрыңыздар, құрметті жас келіндер.
Ата-енемен бірге тұрудың тағы бір артықшылығы балаға таптырмас тәрбие дейді. Иә, әрине. Айта берсең, артықшылығы өте көп қой. Сондықтан ұл-қыздарыңыз жақсы тәрбие алсын десеңіз, атаңызбен, енеңізбен бірге тұрыңыз. Үлкен кісілерден тәрбиесін алған, ол кісілердің батасын алған бала ешқашан жаман болмайды, әрине жақсы болады. Қорытындылайық. Құрметті көрермен, таңғы хабар бағдарламасының бүгінгі санын қорытындылаймыз. Енеңе не істесең алдыңа сол келер дейді. Сондықтан сіз де ертең келін түсіресіз, Құдай қаласа сол күнге жеткізсін дейміз. Сіздің де ұлыңыз үйленеді, отбасын құрады, сол кезде сіз қандай ене боласыз? Барынша енеңізбен тату болыңыз, келіндеріңізбен тату болыңыздар. Ең бастысы бақытты отбасы болыңыздар, құрметті көрермендер. Келесі бағдарламаға дейін сіздермен қоштасамыз. Айнұр Бабаева және мен Асқат Асқарұлым. Әркез таңғы хабар бағдарламасы қосулы болсын. Хабар арнасымен бірге болыңыздар, тұрақты көрермен. Келесі кездескенше сау саламат болыңыз. Аман болыңыздар.